Айрылтан қымбат көрімен, сіздермен бірге Алтай арнасында Алтай таңы бағдарламасы. Арайлап атқан ақтаңдарыңыз сіздерге тек қана бақыт, шаттық және де қуаныш әкелсін деген тілекпен бүгінгі хабарымызды бастаймыз. Айрылтан құрметті көрермендер, таң шуақты болсын дейміз. Өздеріңізбен берекелі бейсенбіде тағы да жолыққанымызға өте қуаныштымыз. Өздеріңізбен 2 сағат көлемінде дидарласатын мен қымбат Иманғалиева және әріптесім Мирас Құмарғалиев. Я қымбатты көрермен, бүгінгі күн бейсенбі, бейсенбі берекелі, мерекелі, тек қана жақсылыққа, жағым жаңалықтарға толы болсын деген тілекпен хабарымызды бастағымыз келіп отыр. Енді жалпы жұмыс аптасы аяқталуға жақындаған сайын мен ойлаймын, адамдардың көңіл күйі көтеріңкі болады. Мен өзім де солай, басқаларын білмеймін. Жұмыс аяқталады, демалыстар басталады деген сайын өзім қуанамын, жақсы көремін, бейсенбіні жақсы көремін, жұманы одан қатты жақсы көремін, сондай бір өзімнің нем бар. Енді жалпы әрбір күннің өзіндік бір несібесі бар, өзіндік әкелер қуанышы бар деймін. Сондықтан бүгінгі күн жалпы барлық көрермендер үшін, жалпы барлық осы Шығыс қазақстан облысының тұрғындары үшін өте бір жақсы күндердің бірі ғой, сондай қайырымды күндердің бірі болсын деймін. Өйткені біз енді күйде болады ғой, мысалы сәрсенбіні күні сәтті күнге балап жатамыз, одан кейін жұма, иә, өзі біз қатты жақсы көретін, ал басқа күндерді аса бір елеп ескермейміз. Дегенмен де мына бейсенбіні кішігірім жұма деп айтып жатамыз. Сондықтан мен ойлаймын, бұл күннің де өзіндік бір берері болар. Сондықтан иә, күнтізбеде 22 тамыз, мінекей тамыз айы, жалпы жаз мезгілі аяқталып жақындап келе жатыр. Сондықтан әрбір күнді нұрландырып, шуақтандырып, жалпы жазды барынша сезініп үлгеріп қалу керек секілді меніңше. Иә, дұрыс айтасың. Енді жаз деп басталғанда 3 ай бір керемет, бір ұзақ сияқты болып елестейді. Енді бірақ 3 ай көзді ашып жұмғанша әттеген ай деп өте шығатыны бар. Енді иә, сондай бір хав әттеген ай деп санымызды соғып, кеше енді елдің барлық нелерінен қараймыз ғой, анау біреу ана жақта демалып жатыр екен, біреулер жұмысқа енді шығып жатыр, сол секілді бір дүниелер болып жатыр. Енді сондықтан мен ойлаймын, барынша адамдарды сол үлгеріп сезініп қалғысы келіп жатқан шығар. Өйткені иә, білесіздер, бізде енді анандай күз басталды ма, қазір қыркүйек айы басталды ма, күз басталып кетеді бірден. Жаңағы енді күн жылы болып тұрады деген дүние әлем болуы мүмкін, бірақ дегенмен де бізде өзім ауа райының бір сондайы бар, құбылмалылығы бар. Жаңағы күн суып кетеді, жаңағы аяздатып кетеді, тағысын тағылар. Сондықтан міндетті түрде енді күз мезгілі жақындаған сайын адамның иммунитеті әлсіреп бастайды, жаңағы ауру сырқау көбейетін сәттер. Сондықтан мен ойлаймын, барынша күтініп жылы киімдеріңізді киіп, жаңағы осындай әп әдемі болып жинақ болып жүргендеріңіз дұрыс секілді. Дұрыс айтасың. Енді жаздың бітуіне сәл ақ қалды, бір жұма десек те болады. Енді барынша осы соңғы жұма күндері және алда біздің мереке күндері бар, 30-31 бірі сол күндерді барынша пайдаланып, тағы да отбасыларыңызға көңіл бөліп, барынша жаздың соңғы күндерін пайдаланып қалыңыздар дегіміз келеді. Енді осы орайда өзіңе сауал қойсам, жалпы жаз мезгілі өзің ойдағындай өтті ма, қалаған бір жоспарлаған мақсаттарыңды жүзеге асыра алдың ба? Енді иә, жаз мезгіліне негізі анандай бір ауқымды өзі жылдың басында барлығымыз бір не болғанда, мына әріптестермен де бір шетел көрсек деген бір ниетіміз болған. Негізінде шетел деген кезде енді бір мұхит асып кетпесек те, көршілес елдер, мемлекеттер, иә, жаңағы Өзбекстан тағысын тағыларды саяхаттаймыз деген бір жоспарымыз бар еді. Барлығымыз осындай барып көрсек екен деген бір нелермен жүрдік. Бірақ енді әртүрлі жағдайларға байланысты деп жатамыз, немене кеткенде ыңғай келмейді. Бірақ дегенмен де ешқандай ренішім жоқ. Жалпы жаз мезгілін менің бір жақсы көретінім, өзі жаз мезгілі келгенде ол саған суға шомылуға болады, отбасыңмен демалуға, сондай бір не үшін ғана жақсы көремін. Сондықтан ойдағыдай өтті. Ал жалпы енді бір шетел асып кетпесек те, сол өзіміздің осы өңірдегі әдемі әдемі әсем жерлерге барып, одан кейін енді бізде өздері жұмыс барысы да сондай ғой, жаңағы әртүрлі жерде жүрмін. Сондықтан енді аса бір ренжитіндей болған жоқ. Өйткені әрбір өңірге, әрбір ауданға бардық деген секілді, енді оның өзі де бір жұмыс бабымен барсаңыз да қаланың сыртына шығып қайтудың өзі бір демалыс болатындықтан мен ойлаймын, мен ешқандай ренішім жоқ. Жақсы өте, керемет, ойдағыдай болды. Өзіңіз де қалай? Енді ойдағыдай, барынша пайдалы өткізуге тырысамыз ғой. Енді алдын ала жоспарлап дегендей, өзіңіз айтқандай шетел асып кетіп үлгермесек те, енді Қазақстанның басқа бір түкпір-түкпір жерлерін барып көрсетуге балаларға бір танымдық көзқараста бір соны тырысып жатамыз. Енді барынша ойдағыдай өтті, құдайға шүкір. Енді ең бастысы басымыз аман, деніміз сау деп жатамыз ғой. Енді төрт көзіміз түгел, иә. Енді мен ойлаймын, осы соңғы апта барлығына бір қарбалас апта болатын сияқты. Енді сабақ басталады дегендей, енді әр ата ананың бір қорқынышы, иә, бір мазасы кететін сәт осы сияқты. Барынша жаңағы балаларды сабаққа дайындап, олардың оқу құралдарын жеткізіп дегендей, әсіресе көп балалы ата аналардың бұл кезде миы әбден ашитын сияқты, иә. Жалпы дәл өте бір
ең бір өзекті мәселен қозға отырсы деп ойлайым, дәл қазіргі сәтте. Шынменде оқу жылына дайындық болып жатыр. Е, жаңағы ата-аналар енді біз өзім мен балаларым әлі кішкентай, мектепке бара қойған жоқ, бірақ дегенмен де сондай бір ата-аналарды көрсем ойлайым, біз де өстіп жүреміз ғой деген. Және енді шынымен де ата-аналарды қарасаңыз, қазір барлық жиған тергендерін жаңа баласының киімін алады, оқу құралын алады, ананы алады, мынаны алады, енді ол жаңа бір баласы болды жарады, жаңа өзіңіз айтқан көп балалы ата-ана болса ол тіптен енді қиындау, бірақ дегенмен де енді әр баланың өзінің несібесі бар деп айтамыз ғой. Сондықтан ең бастысы сол жақсы дайындалып ойдағыдай оқу жылын аяқ басуына тілектестік білдіремін. Шынымен де бұл енді біреулер үшін мысалы мектеп табалдырығын енді аттайды, иә, бірінші сыныпқа баратын бүлдіршіндер бар. Міне оқу жылын соңғы жылы 11-ші сыныпқа барып жатқандар бар. Енді әркім үшін бұл әрбір кезең, әрбір сәт бір ерекше есте қалатындай болып тұр. Сондықтан әркім өзінің жаңағы көңілімен, пейілімен бір жақсылап дайындалатындығы белгілі. Одан кейін енді барлық ата-аналарға жүйесін мықтап дайындауды тілеймін. Жалпы енді оқу жылы солай ғой, өзіміз мектепте оқыдық, барлығын көреміз, білеміз. Енді әркімге әрқалай, және де биыл емес, жалпыланып қазіргі жаңа оқу бағдарламалары өте бір ерекше қиындық туғызады. Енді өзіңіз де балаларыңыз бар білесіз, сондықтан мен ойлаймын бұл ата-аналардың бір тас үстінен дайындалатын бір сондай кезеңі секілді. Сондықтан барлықтарыңызға сәттілік тілеймін. Одан кейін де қарбалас деп жатырмын, жаңағы оқу жылымен қатар өте үлкен мереке келе жатыр. Біздің 30-шы тамыз конституция күні бар, одан кейін қала күні бар деген секілді ауқымды шаралар. Енді оның барлығын әрине алдағы уақытта, алдағы аптада, жалпы ненің қалай өтетіндігі біз міндетті түрде бөлісетін боламыз. Ең бастысы Алтай арнасы қосулы болсын, міндетті түрде жазыңыздар, хабарласыңыздар, байланыс нөмірлері көрсетілген. Ал біздің көрермендер хабарласам дегенше тамаша таңғы жаттығуларына кезек берсек. Қайырлы таң, қымбатты көрермен. Алтай телеарнасында таңғы жаттығу айдары. Егер дайын болсаңыздар, бастайық. Арнамызға жаңадан қосылған көрермен болса, қайырлы таң. Сіздермен бірге Алтай арнасында Алтай таңғы бағдарламасы мінекей тамаша таңғы жаттығуларын тамашаладық. Жалпы барлықтарыңызға айтарым, күнде таңертең ұйқыдан тұрғаннан кейін 5-10 минутыңыз осы таңғы жаттығуға арнаңыздар. Өйткені таңғы жаттығудың пайдасы өте көп. Бірінші кезекте ұйқыңыз ашылады, бойыңызға қан жүгіреді, жалпы өзіңізді күн ұзақ сергек, керемет көңіл күйде сезініп жүресіз. Сондықтан бір ауық болсын уақытыңыз осыған арнаңыз дегіміз келеді.
Я дұрыс айтасың, енді бой сергітіп, ойымызды сергітіп жинақтап алған болсақ, осы 22 тамыз деп жатырмыз ғой, күнтізбеде бір тарихи оқиғаларға тоқталып өтейік. Жалпы 1831 жылы Ақмола сыртқы округі мен Ақмола дуаны құрылыпты осы 22 тамызда. Сондай ақ 1909 жылы Уфа қаласында өзімізге белгілі ақын Міржақып Дулатовтың «Оян қазақ» атты өлеңдер жинағы жарық көрді. Осы Міржақып Дулатты алаш қайраткер ретінде танып жатырмыз ғой енді. Қыста, мысалы, фильмі шықты жарық көрді дегендей, бұл енді қазақ үшін рухын көтеретін өте мықты фильм болды. Жалпы өзің осы фильмге барып көрдің бе, қалай әсерің қалай болды? Мен де арнай осы фильмге барған жоқпын, өйткені мен оның жаңағы бұл білесіздер барлықтарыңыз кинофильм шыққанға дейін оның негізі YouTube-та жаңағы сериялар ретінде несі болды, сол несін көргем. Сондықтан енді киноға аса бармадым, өйткені кинода сәл шамдалып алынады, бәрібір де уақыты бар, тағысын тағылар деген секілді. Енді өте керемет, өте тамаша деп енді ел түсірді. Енді екеуі бір нәрсе ғой, дегенмен де жаңағы сериалды көргім келсе кішкене бөліп ұзағырақ көруге мүмкіндік болады. Ал жалпылама енді өте тамаша дүние қазіргі таңда. Жалпы бұл нәрсенің, мен ойлаймын, ең негізгі қажеттілігі бұл әрине өскелең ұрпаққа тәлім тәрбие беру, иә, жаңағы алаш арыстары деп жатырмыз, солардың барлығын таныту мәселесі ғой жаңағы, иә. Өйткені қазіргі жастар болашақ ұрпақ деп жатырмыз, солардың қолында болғандықтан міндетті түрде олардың білуі, иә. Өйткені тарихын білмеген елдің болашағы жоқ деп айтамыз. Сондықтан тарихи тұлғаларды, жалпы бұл тек қана алаш қайраткерлеріне қатысты емес, қаншама ақын жазушылары, батырлары бар, шешендері бар, билері бар, хандары бар, иә, мысалы мемлекет қоғам қайраткерлері бар деген секілді. жалпы елдің, жердің дамуына өз үлесін қосып жатқан азаматтардың бейнесін, өмір жолын біліп жүру ол ешкімге артық етпейді. Сондықтан мұндай дүниелерді мен өте қатты қолдаймын, иә. Енді барынша, жаңа айтып жатырмын ғой, егер шығып жатса барып көріп қарауға тырысамын қолымнан келгенше. Бірақ енді барлығына бірдей барып деп айта алмаймын, өйткені жаңа айттық қой, кейбіреуін былай көріп қоясыз, кейбіреуін былай көріп қоясыз. Сондықтан енді шама шарқымыз жеткенше бірақ барып жатырмыз. Енді жалпы өзің көзқарасым өте бір дұрыс осы нәрсе. Көз қуантып жатады енді, иә. Ары қарай атаулы күндер тізбесін жалғастыратын болсақ, 2005 жылы Павлодар облысында 22 тамызда алғаш кірпіш шығаратын кәсіпорын іске қосылыпты енді. Бұл да бір өте үлкен жетістік тәуелсіз Қазақстан үшін, иә. 2015 жылы Шығыс Қазақстан облысы, өзіміздің облыста, Катонқарағай ауданы Қарақаба жазығында халықаралық түркі академиясы ұйымдастырған Алтай алтын бесігім атты алғашқы халықаралық археологиялық экспедиция жұмысын бастапты екен енді. Бұл археологтардың да жұмысы енді ерекше. Өткенде археологтар күнін атап өттік 15 тамызда. Олардың біздің тарихқа деген сіңіріп жатқан еңбегі енді орасан зор енді айтып өтсек. 2017 жылы Арал маңындағы Қорқыт Ата ескерткіш кешенінен қобыздың мүсіні табылыпты. Ғалымдар оны оғыздар дәуіріне жатқызған екен. Жалпы енді бұл Қазақстанда болған оқиғалар, әлемде болған оқиғаларға бір шолу жасап өтсек, 1851 жылы Австралияда алғашқы алтын кен орындары табылыпты. 1865 жылы Уильям Чепперт сұйық сабынға патент алған екен. Тамаша. Жалпы енді қарап отырсақ, иә, құрметті көрермен, әрбір күн, әрбір сәт бұл өзіндік бір мереке, өзіндік бір тарихи күн деп айтуға болады, иә. Мысалы жаңағы 22 күн, мысалы осындай, 23 күн осындай деген секілді, бұның барлығын біз не үшін айтып отырмыз? Бұл әрине бір жай ғана ақпарат ретінде айта сала емес, бұл жай біз біліп жүруіміз үшін тарихи дүниелерді, жаңағы олардың маңыздылығын, олардың қажеттілігін жаңағы айтқандай, сол болашақ болу үшін өткенді біліп жүру аса маңызды, иә. Сондықтан өткенгі өткенді еске алып отыру бір ауық, бұл ешқашан артық етпейді. әрине бұл өзіңіз үшін артық ақпарат деп есептемеңіздер, жай ғана санаңызда жүрсін деген бір оймен айтылған дүниелер. Ал жалпы енді атаулы күн деген бұл әркім үшін өзіндік бір мереке, қуаныш, иә. мысалы біреудің туған күні, біреудің отау құрған күні болуы мүмкін. мысалы осындай бір керемет күндер бар ғой. мысалы осындай бір дүниені айтқым келіп отыр, жаңағы 30 тамыз мысалы конституция күні ғой, бірақ біздің отбасымызда, біздің дегенде менің ата анамның отау құрған күні дәл осы 30 тамыз. сол секілді мереке ғой жаңағы. біреулер үшін ол жаңағы осындай мереке болса, біреулер үшін. сондықтан мен ойлаймын, әрбір атаулы күнді барынша жақсы көріп атап өтіп, сондай бір мерекелетіп, думандатып, көңілді қылып өткізу дұрыс секілді. енді бұл ретте мен ойлаймын, бұл америкалықтардың бір тәжірибесін қолға алған дұрыс секілді. өйткені қарасаңыздар, иә, мысалы енді үнемі көріп отырамыз ғой, сонда мысалы оларда сәбіз торты күні бір анандай қандай тамақ болса да, не нәрсе болса да, барлығы мереке, кәдімгідей мереке. ол бекітілген және де сол күні мысалы отбасы мүшелері дастархан басында жиналады, думандатып, әндетіп, әңгімелерін айтып, сондай арқа жарқа, сондай бір күйде болады екен. сондықтан мен ойлаймын, біз жаңағы мерекені ғана атап өтеміз ғой, мысалы өзіміздің
мысалы жыл басынан эсептесек жаңағы 8-ші наурызымыз бар, одан кейін 22-ші наурызымыз бар, одан кейін біраз демалып қаламыз, сөйтіп жаңа 7 мамыр айында бір екі мерекеміз бар, 7-ші мамыр, 9-ші мамыр, одан кейін бәсеңдеп қалады да сөйтіп күзге қарай міне жаңағы конституция күні бар, республика күні бар деген секілді, одан кейін жаңа жыл әкелеміз, аяқпас. Осындай бір мерекелерді күні біз атап өтуге тырысамыз, сондай мерекелерді ғана бір бірімізге жақсы тілек айтамыз, жылы лебіздерімізді білдіреміз. Бірақ дегенмен де мен ойлаймын, әрбір күн әрбір сәт мереке болу керек. Мысалы сіз сияпат берсеңіз де біреуге жақсы тілек айтамын десеңіздер де ешқандай нақты бір күнді күтуді қажеті жоқ. Ол үшін қымбатты көрермен міндетті түрде Алтай арнасы арқылы да хабарласуға болады. Мысалы жылы лебізіңіз болса, ақ тілектеріңіз болса, облыс тұрғындарына жоқ, жақындарыңыз, туған туыстарыңызға хабарласамын, бір таңғы тілек жолдайын десеңіздер мархабат. 52-24-49 тікелей эфир нөмірі және де 837-235-34 нөмірі бойынша WhatsApp желісіне SMS хат жолдауға да мүмкіндіктеріңіз бар. Жазыңыздар, хабарласыңыздар, ой пікірлеріңізді білдіре отырыңыздар. Ал дәл қазір біз сіздердің назарларыңызға болжам айдарын ұсынамыз. Тоқта, жақындарыңыздың жүзіне қуаныш ұялату үшін ақша шығындаудан қорықпаңыз. Олардың қуанышы екі есе болып қайтады. Кейде өзіңіздің өміріңіздегі жағымды жаңалықтарды бөліспеген дұрысырақ. Овны, не бойтесь тратить деньги, чтобы вызвать радость на лицах ваших близких. Их радость возвращается вдвойне. Подумайте 7 раз, прежде чем делиться хорошими новостями со своими друзьями. Торпақ. Башылық әріптестеріңіздің біріне тәлімгер болуды ұсынуы мүмкін. Дайын болыңыз, бас тартпаңыз. Бұл сіздің мансабыңызға жақсы әсер ететін жағымды тәжірибе болады. Тельцы, руководство может порекомендовать наставника одному из ваших коллег. Будьте готовы, не сдавайтесь, это будет приятный опыт, который хорошо скажется на вашей карьере. Егіздер, шопинг жасау үшін достарыңызды немесе отбасыңызды өзіңізбен бірге алыңыз. Бүгін сізге олардың кеңестері қажет болуы мүмкін. Сәттілікке толы күн. Қолыңыздан келмей жүрген шаруаларды еске түсіріп, тағы бір байқап көріңіз. Близнецы, возьмите с собой друзей или семью, чтобы сделать покупки, и сегодня вам может понадобиться их совет. День полной удачи. Займитесь вопросами недвижимости и ремонта. Все будет хорошо. Шаян, таңғы уақытта жұмыста ауыр тапсырмалардан бастаңыз. Күннің соңына қарай оларды шешуге күшіңіз жетпеуі мүмкін. Бүгін сүйіктіңізге жағуға тырыспаңыз. Өз мүддеңізбен қағидаларыңызға берік болыңыз. Раки, начните работу в утренние часы с тяжелых задач, и к концу дня у вас может не хватить сил для их решения. Арыстан, қиын жағдайда жалғыз қалудан қорықпаңыз. Сізге көмектесетін және сөзбен де іспен де қолдайтын жандар бар. Бүгін өзіңізге көп көңіл бөліңіз. Кешкі асқа десерт дайындаңыз, диетаны бұзудан қорықпаңыз. Львы, не бойтесь оставаться в одиночестве в сложной ситуации. Сегодня уделите себе много внимания. Приготовьте десерт на ужин, не бойтесь нарушить диету. Бекеш, тоқтап қалған жұмысыңызды жандандыруға достарыңыздың өздері көмектеседі. Қызықты шаруаға немесе қызықты адаммен кездесуге уақыт табыңыз. Бұрынғы хоббиіңізді еске түсіріңіз. Девы, оживить работу помогут вам друзья. Найдите время для интересного дела или встречи с интересным человеком. Вспомните свое предыдущее хобби. Тараза, кешке спортпен шұғылданыңыз, оны өміріңіздің бір бөлігіне айналдыруға тырысатын кез келді. Бүгін қазіргі жұмысыңыздағы мансаптық перспективалар туралы ойлануға жақсы күн. Весы, занимайтесь спортом вечером, пора попытаться сделать его частью своей жизни. Сегодня хороший день, чтобы подумать о карьерных перспективах на вашей работе. Сары Шаян, сіз күтпеген адамдардан риясыз қолдау аласыз. Түстен кейін болмашы мәселелерді шешу үшін шыдамдылық пен ұстамдылық танытыңыз. Ароматерапия және шөп шайы ауыр жұмыс күнне кейін демалуға көмектеседі. Скорпионы, вы получите бескорыстную поддержку от неожиданных людей. Проявите терпение и самообладание, чтобы решить незначительные проблемы во второй половине дня. Ароматерапия и травяной чай могут помочь вам расслабиться после тяжелого рабочего дня. Мерген, алғашқы медициналық көмек қобдишасына бір көз жүгіртіңіз. Бәлкім кей дәрілердің жарамдылық мерзімі өтіп кетіп, оларды алмастыратын уақыт келген болар. Таңертеңгілік уақытты бет күтіміне және косметологтарға арнаңыз. Стрельцы, взгляните на аптечку. Возможно, срок годности некоторых лекарств истек и пришло время их заменить. Посвятите утро уходу за лицом и косметологу. Тауешка, дүкенге барар алдында сатып алуыңыз керек заттар тізімін жасап жүруге үйреніңіз. Бұл нағыз керек дүниені ғана сатып алуға септік болады. Ең жақсы жағыңызды көрсетіңіз. Сізді бағаламаған адамдардың ойы өзгереді.
Козероги, научитесь составлять список вещей, которые вам нужно купить, прежде чем отправиться в магазин. Это поможет вам купить только то, что вам действительно нужно. Все будет хорошо, но для этого нужно приложить усилия. Покажите свою лучшую сторону, люди, которые вас не ценили, обязательно передумают. Суғиғыш, үйіңізді тазалаңыз және қоқыстардан арылыңыз. Бұл жан дүниеңіздегі тепе-теңдікті қалпына келтіруге көмектеседі. Үй жинау кезінде жақындарыңыздың көмегіне жүгініңіз. Водолеи, уберите свой дом и избавьтесь от мусора. Это поможет восстановить баланс в вашей душе. Заручитесь помощью своих близких при уборке дома. Они с радостью помогут вам. Благоприятный день для дружбы с коллегами. Не стесняйтесь пригласить кого-нибудь выпить кофе или пообедать вместе. Балықтар, егер сіз өзіңізді жақсы сезінбесеңіз, уайымдамаңыз, ыстық шай ішіңіз, түскі үзілісте қаланы аралаңыз, кешке дем алыңыз, ыстық ванна қабылдаңыз. Рыбы, если вы плохо себя чувствуете, не волнуйтесь, пейте горячий чай, прогуляйтесь по городу во время обеденного перерыва, отдохните вечером, примите горячую ванну. Қатарымызға жаңадан қосылған көрермендер болса, тағы да қайырлы таң дейміз. Естеріңізге сала кетейік, өздеріңізбен тікелей эфирде Алтай таңы бағдарламасы. Олай болса, ендермен қарай жалғастырайық тақырыбымыз. Және айтып жатырмыз ғой, енді әрбір күн атаулы бір мереке деп. Жалпы мен ойлаймын, осы мерекенің бір негізгі мақсаты отбасы мүшелерінің бір-бірімен жақын қарым-қатынаста болуы, бір дастархан басына жиналуы, жаңа отбасындағы жылулықты арттыру негізгі себебі деп. Енді осы орайда жалпы өздеріңнің бір отбасылық мерекелерің бар ма? Мысалы, біреулер жаңа жылды ерекше күтеді дегендей, өздеріңнің немесе бір отау құрған күндеріңді ерекше еске алып тосасыңдар ма? Жалпы енді ұлдарға қарағанда қыздар бір даталарды, жаңа күндерді жақсы жаттап жүреміз ғой енді. Сіздердің тараптарыңыздан ер адамдардың қалай бір сондай ерекше күндер бар ма? Енді бір анау айтқанда ерекше күн жоқ, бір кереметте осындай ойбай өзіміздің отбасылық мереке деп, сол ел қатарлы жаңа айтқандай атаулы күндеріміз бар ғой белгіленген, соларды бір атап өтуге тырысамыз, дастархан басына жиналып отбасы болып әңгімемізді айтамыз, жаңағы өткенді айтып деген секілді, сондай бір өз отырыстар болады ғой, жаңағы әндетіп сондай болады. Ал енді жалпылама білмеймін, бір ойлап қарасам шынымен де бір нақты осындай бір осындай мерекеде жаңа айтып отырмын ғой, мысалы біреудің біздің отау құрған күні, жаңағы ата анамыздың отау құрған күні, туған күндер, одан кейін ерекше атап өтетін мерекелер ғой бізде. Сол ал жалпылама бір кереметтей осындай мерекені атап өтеміз дегенім жоқ. Сол ел қатарлы 8-ші наурыз, 22-сі демалып аламыз, одан 7-ші мамырда атап өтеміз. Енді жеңіс күнін атамаймыз, өйткені бізге неміз жоқ десек оған. Одан кейін иә, сол жаңа айттық 30-шы тамыз, сөйтіп сөйтіп ақырындап жаңа жылға. Енді мен ойлаймын, жалпы кез келген отбасы үшін қазіргі таңда енді ең бір өзекті мереке, ең бір өзекті дегеннен гөрі ең бір қызықты мереке болып жүрген бұл енді жаңа жыл шығар. Де жасыратын жоқ, жаңа жылды барлығымыз асыға күтеміз, жақсы көреміз, иә. Оған бір ай бұрын дайындаламыз. Өзі желтоқсан айы бастала салдым, біз жаңа жылға дайындық басталып кетеді. Ананы алады, мынаны алады, мысалы аналарымыз ас мәзірін ойлап жүреді, не пісіремін, не істеймін деген секілді. Одан кейін үйді безендіру, шыршаны алып қою деген секілді дүниелер, ол мысалы бірден солай көз көрсететін. Сондықтан мен ойлаймын, ең бір отбасылық мереке ретінде қазіргі таңда енді жаңа жыл бірінші орында шығар. Жаңағы туған күн басқаларын атамағанда ал жалпылама, мен ойлаймын, сондықтан да бұл мерекенің өзіндік. Енді біз қазіргі таңда тағы бір не бар, осы орайда айта кететін дүние, жаңа жыл мерекесіне деген бір көзқарастардың өзгеру, тараптардың көзқарастарының өзгеруі әртүрлі. Мысалы кейбіреулер жаңа жылды қолдап жатады, кейбіреулер бұл жаңа жыл мерекесін атап өтуге мүлдем түбегейлі қарсылық білдіріп жатады деген секілді дүние ғой. Бірақ та бұл нәрсені мен айтар едім, қазақтың мейрамы емес деген дүниені уже естіп жатамыз. Жалпы бұл мерекені біз мына діни тұрғыдан, атрибутикадан, призмадан қарамауымыз керек. Жаңа жыл бұл күн түспенің ауысы болды. Ең сол ғой, жыл аяқталды, келесі жыл жаңа жыл басталды, болды жаңа жыл атауы. Оның бір жаңағы анаудың несімен ол қазақтар тойламайды деген секілді дүние емес. Бұл жерде жай ғана осы нәрсені бір түсініп алуымыз керек секілді. Мен өзім ойлаймын да, енді үлкенімізде қазір мысалы от жашу шашпаңдар, ананы істемеңдер, мынаны істемеңдер деген секілді бір дүние өте көп көбейіп кетті. Енді әрине әр адам өзі біледі өзінің көзқарасы. Дегенмен де оған көпшілік қауымды не етудің қажеті жоқ секілді. Әркім өзінің қалағанынша атап өтеді, ұнай ма атап өтсін, ұнамай ма атап өт, болды. Оған бір жанындағы адамдарға жаңағы кедергі
келді. Жоқ, шынымен де мен ойлаймын, мереке ол барлығына ортақ мереке болған, оны біреуге кедергі келтіріп, біреуге тыйым сала алмаймыз. Әркім өзінің жақсы көрген жерін сол мерекені атап өту керек. Және жаңа жылға байланысты дүниені айтқым келіп отырғаны сол. Одан кейін енді әрине мысалы Наурыз мерекесін біз неге Наурыз мерекесін сіз сөйтіп тойлаңыз, иә? Біз ешкім кедергі емес қой. Наурызды да бір ай бұрын бастап кет. Қазір мысалы қуаныштымыз. Соңғы бір 2-3 жылда Наурыз мерекесі 10 күн тойланады. Жоқ дегенде, иә? 14-ші Наурыздан бастап кетеміз, тіпті жүз Наурыз айы басталысымен. Қазір 8-ші Наурызды аман-есен өткеріп алса, одан кейін бірден Наурызға дайындаламыз, иә? Мысалы Наурыз тіпті сәуір айына дейін жалғасып кетіп жатыр. Өте көңіл қуантады. Бұрын мысалы ондай болған жоқ. Қазір барлығымыз кәдімгідей шын пейілмен, шын ниетпен бұл мерекенің қаншалықты қасиетті, қаншалықты қадірлі екендігін түсініп жатырмыз, иә? Мысалы, жаңағы Наурыз кезінде ұлттық киім мәселесі еске түсіп, қазір қарасаңыз кез келген сетте, кез келген жерде ұлттық киім, әдемі киініп жүрген қазақы нақышта киініп жүрген адамдарды көреміз. Бұның өзі қуаныш. Яғни бұл дегеніміз де өзіндік жаңағы біздің мерекеміздің, біздің мейрамымыздың ешқандай бір сөніп қалмағандығын, жаңағы жоғалып кетпендігін байқаймыз. Яғни керісінше халықтың рухы үрі түрегеліп жақсылап осындай қарсы алуға бір дүние болып жатыр енді. Сіздің басқа сұрақ қойып, мен басқа нәрсе айтып кеттім ба, сондай болып кетті. Жоқ, дұрыс. Енді ең бастысы әрбір мерекенің ниетке байланысты ғой енді, иә. Жаңа жыл деп жатырмыз, қандай мейрам болса да ең бастысы ниет, ниет бірге бір отбасымен көңілді отырыс деген сияқты. Енді осы кезде бір өзім бала кезім есіме түседі. Бізде отбасында барлығымыз жиналғанда міндетті түрде бізге, білмеймін, әкем мүмкін ойлады ма екен, үлкендердің алдында ашылсын деп бір мектеп кезінде жаттаған бір өлеңдерді міндетті түрде ән айтқызып, иә, ортаға шық, грамоталарыңды ал кел, мақтау қағазын міне деп. Сонда енді мен қазір қарап отырсам, бір жағынан бұл өте жақсы үрдіс екен. Өйткені баланың бір үлкендердің ортасында ашылып сөйлеп, өзін көрсете біліп, иә, бір бата алуы екен. Ол да бір баланың бір жағы үлкен, иә, өсуіне, дамуына өте жақсы көмектеседі екен. Соны енді айтпағым, жалпы баланың өнерін, баланың талантын ашатын отбасы ғой енді. Отбасындағы ата-анасы оның бір қарым қабілетін бағалап сөйтіп жатса, енді нұр үстіне нұр. Осы орайда көрермендерімізге айтқым келеді, бүгінгі біздің Алтай таңы бағдарламасының тақырыбы өнерлі отбасылар жайында болады. Сондықтан өздеріңізге 2 сағат көлемінде алдағы міндетті түрде қызықты сұхбат, қызықты жағы қонақтарымыз келетін болады. Сондықтан эфир төрінен алыстамаңыздар дегіңіз келеді. Иә, шынымен де өте бір жақсы тақырып деп ойлаймын. Өнерлі отбасы деген кезде енді біз, бірақ өнер деген кезде біз тек қана әннен беделестетпеуіміз керек. Жалпы өнер дегеннің оның шекарасы ауқымы өте кеңдігін білеміз, иә. Оны ән өнері бар, би өнері бар, музыка өнері деп жатамыз, сөз өнері деп жатамыз, спорттың өзін өнер ретінде қарауға болады, иә. Сондықтан ол кең ауқымды дүние болғандықтан оны кеңірек талқылаймыз. Ал дәл қазір қымбатты көрермен назарларыңызға ас болсын айдарын ұсынамыз. Жақсы, басты кірсін.
Құрметті көрермен, бағдарламамыз сіздермен қарай жалғастырамыз. Сіздермен бірге Алтай арнасында Алтай таңы бағдарламасы. Бүгінгі біздің тақырып өнерлі отбасы жайында. Жалпы енді, я отбасы деп жатырмын, отбасы тақырыбының өз-өзекті ғой. Я ол отбасылық құндылықтар, отбасының қарым-қатынас деген мәселенің өзі. Одан кейін енді отбасындағы адамдардың өнері деп жатырмыз ғой. Бұл жерде жаңағы я өнердің ауқымын деп жатырмын. Тек қана бір ән айтатын, я би билейтін деген дүние емес. Жалпы өнерлі отбасы деп өзіміз өзіндік бір ерекшелігі бар, өзіндік артықшылығы бар деген секілді, және мен ойлаймын, әрбір отбасы қазақтың отбасы сондай деп, өзі жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, мысалы, дастархан басына жиналған сәтте өзі қазақтың қай отырысы болсын, ән мен бимен әрленеді, міндетті түрде жаңа балалар болса, өз өнерлерін ортаға салады деген секілді, соның өзі бір мен ойлаймын, бұл жастарды дұрыс тәрбиелеудің бір амал тәсілі секілді, иә, жаңа жан-жақты қып, жаңа тек қана бір мысалы, немен емес жаңағы оқып білмеймін соны әнге де биге де үйретіп жатады мысалы аналарымыз қыз балаларына бірдеңе үйретіп жатса әкелеріміз өз алдына бірдеңе үйретіп жатса сол секілді бір дүниелер ғой бұның бәрі өзі бір жаңа айтамыз отан отбасына массалады деген секілді жаңа сол отбасының іргетасын дұрыс қалыптастырудың жалпы отбасының іргесі сөгілмеуіне қажетті дүниелердің бірі осы секілді яғни отбасылық қарым қатынастың нығыз болу тығыз болу осындай бір ортақ дүниелерге байланысты ғой иә мысалы сіз ән айтып отырсаңыз сіздің балаңыз жаныңызда соған қызығып қарап мысалы домбыра шертіп отырғаныңызға қараса оның өзі бір ертең баланың санасында әкем домбыра өзі көп қазір қарасаңыздар мысалы өнерде жүрген неде жүрген адамдардың барлығының сұхбатын әңгімесін сөйлесіп әкем домбыра ойнайтын соған қарап мен де қызығып үйреніп алдым деп басталады иә негізі көбісі сондай яғни соның секілді нәрсенің өзі мен ойлаймын бұл тәрбиенің бір құралы секілді қазір өте қажет дұрыс айтасың енді осы орайда қазақтың бір мақалы бар ғой енді шеше көрген тон пішер әке көрген оқ жонар деген иә дұрыс айтасың енді балапан отбасында не көрсе ұшқанда ұяда не көрсе ұшқанда соны біледі деп жатамыз енді әке шешесіне қарап қыз бала анасына қарап бой түзсе ұл бала әкесіне қарап ер жетеді дегендей сол аралықта міндетті түрде ата ана енді баланы өмірге әкелгеннен кейін жауапкершілікті бойына алып оған бір үлгілі тұлға бола білу керек енді үлгі тұтар туған кім дегенде менің әкем менің анам деп тұрса енді қандай жақсы керемет енді жалпы осы орайда қазіргі ата аналар балаларын түрлі үйірмелерге тасып жатады енді кейде сырттай қарап бір қызығып жатасың кейде тіпті шамадан тыс баланы қинап жатады жүктеп жататын да уақыттар кездеседі енді соған қарағанда бір ойлайсың бір мүмкін екі жақтыкі де дұрыс шығар деп енді апарып жатқанда да бәлкім бір бірнеше үйірменің ішінде баланың бір таланты оянып барлығынан емес бір жоқ дегенде біреуінен нәтиже шығарып жатса енді құба құп ал енді тіпті кейбіреулер болады бір үйірмеге апармаса да бала өздігінен тума талант болуы мүмкін иә жаңағы сияқты әкесіне қарап немесе нағашысынан өзінің жұртынан дегендей бір берілетін тума талант қасиет болады енді талант бұл қасиет негізі баланың үш жасында байқалып қояды екен бойынан мысалы әуен ырғақ қосылса билей кететін балалар бар иә өзі бір харизма деп жатамыз әнді ырғақты сезінетін балалар болады бұлар енді тумысынан әнге жақын ал кейбір балалар мысалы жаттағанды тез қағып алатын бір ерте әріпті үйреніп алып бір оқығанға талант ашылып жататын балалар болады олар енді кейін бір ақын жазушы болып жататын дәлелдейді екен психологтар иә шынымен де жаңағы баланың болатын бала бетін қақпап белін бу деген қазақтың тамаша әдемі сөзі бұл бекерден бекер айтылмаған секілді яғни баланың таланты оның болмысы оның бітімі сол жастайынан білініп жатады ғой неге қарым қабілеті бар не қолынан келеді деген секілді соның барлығын жаңағы өзіңіз айтқандай дамыту жетілдіру енді әрине ата ананың үлкен көмегі енді ол міндеті деп айтып жатамыз ғой бірақ дегенмен де бұл енді ешкім оны міндеттей алмайды иә жай бір ата ананың өзінің бір несі баласын жетілдіремін дамытамын деген ата ана міндетті түрде қолдау көрсету қолдау ғой ата ананың сенімі қолдауы жаңағы бағыт бағдар беруі дұрысын айтуы иә жаңа өзіңіз айтқандай мысалы бірнеше үйірме болса соның барлығын апарып көру керек мен ойлаймын қазіргі таңда барып көрсін содан кейін енді ол жерде де мамандар бар ғой жаттықтырушылар бар олардан бекер бекер жүрген жоқ солар баланың қабілетін байқайды мысалы ол мына бала мысалы футбол ойнау алмайды келмейді кешіріңіздер басқа спорт көріңіздер деп айту дұрыс секілді меніңше өйткені бізде мынандай бір дүние бар да бала спортқа барып алады да мысалы бір екінші спортты көрген төртінші спортты көрген кейін уже сөзден қашамыз ғой біз ана ойбай мына мынаған бардым мынаған бар деп айтпасын деп жаңағы қолынан келсе де келмесе де сол жерде жүрді енді әрине оны бір табандылық деп айтуымыз мүмкін бірақ та пәленбай жылыңызды соған сарп етіп бірақ еш нәтиже шықпаса ол ешқандай табандылық емес ол жай ғана бір басқа бір дүние деп айтуға керісінше өзіңіздің икеміңізге келетін жақсы бір дүниені
таңдау керек секілді. Осы орайда бір мен қазір әлеуметтік жылы бір жақсы нелер, ана подкаст сол сияқтылар жүр, болсын бәлкім көрген шығарсыз, кітапхан деген бір тамаша жоу жатыр ғой. Сол жердегі мысалы жаңағы Бердібек Соқпақбаев жекпе-жек шығармасын айтады да, сол кезде мысалы жаңа басты кейіпкерді дене шынықтыру пәнінің мұғалімі өзі бокстан тәлім береді екен, сонда ана бала боксқа қызығады екен, айтады сен пока боксқа келме, сен боксқа келмейсің, сен жүгіруге бар, сонда ана айтады да, бірақ баланың потенциалы күшті. Соны айтады, сен бірінші жүгіруден басташ, алма бола жүгіру жақсы нәтижелерге, сонан кейін барып шыныға дайындалып барып қана боксқа келеді деген. Яғни бізде де сондай болу керек секілді, жаңағы ата ана мысалы баланы, бізде анау бар ғой бір анандай бір бірімізбен бәсеке, мысалы ананың баласы анда бар екен, сен де соған бар дейді, бірақ баланың оған екенін қаншалықты келеді ешкім білмейді де. Мысалы ол мүлдем күреске жоқ бала, бірақ бокстан жақсы нәтиже көрсетеді, немесе мүлдем боксқа қабілеті жоқ, футбол деген секілді ғой. Бірнешеуін көріп барып қана бір жақсысына тоқталған дұрыс секілді. Сонда жаңағы баланың болашағына да балта шаппайсыз, ертең өзіңіз де өкінбейсіз, мынаған текке берді ма, мынау бүйтті, мынау сөйтті деген бір дүние болмайтын секілді. Енді өз басым солай ойлаймын. Ал жалпы енді баланың таңдауында ешқандай шекара шектеу болмау, яғни жоқ сен мына мен айттым мынаған бүйткен, және де бір не бар, ата аналар өздерінің орындалмай қалған арын ба не, мысалы әкесі кезінде күреспен айналысса, жаңағы енді айналысып болмай қалай, енді кезіндегі ата аналардың көбісінің сондай жағдай болды, жаңағы кеңес үкіметі кезінде жаңағы мүмкіндік болмай қалады, бала ана қарындасына қарайды, оқуға түседі, анау бар мынау бар жұмыс істеп кетеді, сондай сәтте мысалы жақсы бір күресте жүреді болмай қалады, содан кейін баласын күреспесе де оны күрес қалып барады. Сол секілді дүние болмау керек секілді, өйткені өзіңіздің арманыңызды ол балаңызға телудің қажеті жоқ. Бала әр адам жеке тұлға болғаннан кейін өзі таңдау жасау дұрыс секілді меніңше. Иә, дұрыс айтасың. Енді осы орайда жалпы баланы бір жеке тұлға ретінде қарастырған дұрыс. Енді өзіңнің орындалмай қалған арманын, сен дәрігер боласың, сен міндетті түрде осы бағытқа баруың керек деп енді жаңағы міндеттеп жататын ата аналар бар, бірақ дегенмен қазір көз қуантары ол қатар азайды. Енді қазір көп психологтарымыз бар, әлеуметтік желі дегендей бар, барлығы көзі ояу көкірегі. Қазіргі ата аналар енді мүлдем бөлек, біздің толқын, мысалы қазіргі ата аналар деген біздің толқын, біз одан кейін, енді одан бұрын сіздер, одан кейінгі толқын біз болып келе жатырмыз ғой. Жалпылама шынымен де иә, қазір барлығында әлеуметтік желі бар, телефон бар, ешкім сол да бір қуантады, ешкімді тыңдамайды негізі. Әр адамның ақылы өзіне ғой. Мысалы бір ата ана айтады, мысалы баланы былай тәрбиелеу, былай тәрбиелеу, кейде ақыл айтып жататын адамдар көрдім, айтамын әркім өзінің баласы бар ғой, оның баланың мінез құлқы ерекшелігі, ол ата ана бөлек, сіз оған өзіңіздің неңізді айта алмайсыз. Жөнінде енді әрине ең бір қазіргі таңда озық дүние бұл әлеуметтік желі бар, барлығымыз содан көреміз, ананы көреміз, мына балаға ұрыспа дейтін мысалы біреу айтады иә, біреу ұрысып тәрбиелеген дұрыс десе, бір жағы айтады жоқ ұрыспа, балада детский травма деген дүние болады деген өте бір анандай не болып кетті ғой. Қазір актуалды дүние мысалы детский травманы мысалы біздің ата аналар білген жоқ иә, ол нәрсенің бар екендігін бәлкім енді бәлкім білген де шығар, бірақ аса бір оған бас ауыртып жатқан ата ана көрген жоқпыз иә ол кезеңде. яғни әр заманның өзіндік бір ерекшелігі бар, сондықтан енді оны мынау жақсы мынау жаман деп айта алмаймыз, ол заман уақыт өзі түзейтін секілді меніңше. Уақыт өте келе мысалы ол ғандағы көзқарас өзгереді, басқа нәрсе қалыптасады деген секілді. ол енді бір заман талабына сай дүние ғой, жаңағы заманның түлкі болса тазы болып шал дейді, соған жай ғана ілесіп отырсаңыз дұрыс секілді. Дұрыс айтасың. енді әр адамға балаңды былай тәрбиеле деп айтқан дұрыс емес, өйткені жалпы өзі ақылды сұраған жерде ғана айтпасаң, сұрамаған жерде айтқан ақыл тыңдалмайды да оның қажеті де болмайды. енді тыңдалмаған сөз жетім деп жатамыз. енді осы орайда жалпы өзіңнің қазіргі таңда кішкентайың бар иә, енді кішкентайыңды жалпы қайда бір беру мүмкін, бір армандарың бар шығар шіркін? иә, бір ой, білмеймін, жаңа екі қызым бар, біреу үштен асты, біреу бірден енді асты иә. енді шынымен де бір не болады анандай, кейде үйде кеңшемен пікірталас болып қалады. енді ол әрине бірінде түрде бір неміз бар, енді ойдағы ол қыз бала болғаннан кейін қыздар ғана көркем гимнастика, би, балетке бергісі келеді, мен көбінесе анандай спорт түрлерге бергім келеді. енді бұл ретте мен жаңағы анандай емес, немене жай ғана өз өзін қорғау сондай мәселе да, шынықтыру не жағынан, бірақ мен ол жерде жаңағы бірінші кезекте баланың пікіріне сүйенер едім өз басым. енді мен нақты мынаған барасың иә, болмаса міне болды достан шықпа деп айтпаймын, өз басым солай айтамын. ұнай ма бар, ұнамай ма басқа спорт түрің бар, ешқандай шектеу жоқ, сондай бір дүние. жалпы енді бес саусақ бірдей емес деп жатады ғой, бір отбасында шыққан балалардың өзінің мінезі әртүрлі болып жатады. мысалы менің отбасымдағы екі баламның мінезі екеуі екі бөлек, мүлдем бір басқа, біреуінің басқа отбасы, екіншісінің басқа отбасы өсіріп жатқан сияқты. бірақ енді әкесі де шешесі де бір адамбыз, күнделікті көретін нәрселері де иә, іс әрекеті де бір нәрсе ғана, бірақ та мысалы кішкентайым тұйық, бір аса қатты
сөйлей қоймайтын бір момын болса, аузынан бір сұрақты сұрап алмасаң айтпайды мысалы. Ал үлкенім ондай емес, үлкен гиперактивный деген сияқты, тура қарама-қарсы енді. Осы орайда гиперактивный балаларды енді бір боксқа берген дұрыс деп жатады екен. Боксқа, бір спорт түріне. Ұл бала ғой. Жоқ, екеуі де қыз, дегенмен мен білемін. Екеуі де қыз, менде де сондай. Бірақ жалпы осы мәселеге айтайыншы жаңағы. Белсенді гиперактивный тағы деп жатамын. Жалпы осы ерте кезеңде енді қазақ халқы көбінесе сол күш қонып жүрді деп айтып жатамыз. Дегенмен де енді олардың күш қонуының бірден-бір себебі ол енді мал шаруашылығына байланысты ғой. Ой, көшпелі мал шаруашылығымен айналысты, жылқы бақты, қой бақты деген секілді. Сондай сәтте мынандай бір тәрбиенің түрін қолданған екен. Егер бала өте бір анандай болса, жуас, тұйық бала болса, мысалы енді жаңа өзіңіз айтқандай, көп сөз қойды жоқ, сөз қойды жоқ, сондай балаларға жылқы бақтырады екен. Алады да барады да жылқы бақтырып қояды. Жылқы бағып жүрген баланың мінезі қалыптасады. Қайсарлық болады енді, өйткені жылқының бағу оңай емес, сол жерде бір 5-10 жылқы емес, сол жерде үлкен бір табынды беріп қояды да, мысалы үйір дейді ғой, табынды қоямын ғой жылқының үйірі. Сонда бала жаңағы өзгереді. Ал енді керісінше анандай балалар болса, жаңа өзіңіз айтқандай гиперактивный, белсенді, анандай бір күші тасып тұрған балаларға барады екен, қой бақтырып қояды екен. Өйткені қой жуас қой, қой момын, ол ешқайда кетпейді, соның артынан жүріп жаңағы баланың да кішкене қалыпқа түседі да ол жерде. Жаңағы басып тастау емес бұл, жаңағы сол бір артық энергиясын кішкене тыю деген секілді ғой, сондай бір нәрсе қолданған екен ертеден. Өзіңіз ойлаңызшы, сондықтан мен ойлаймын бұл жерде де сол нәрсені қолдану керек секілді. Жаңағы егер балаңыз, бірақ қазіргі неде кішкене басқаша, егер бала белсенді болса, керісінше сол жаңағы спорттық нелерге берген дұрыс деп айтып жатты. Жаңағы боксы бар, анау бар, жекпе-жек түрлері бар деген секілді, сондайға енді бұл жерде де қарым қабілетке байланысты секілді, ол энергиясы сол уақыт өте келе баланың жасына қарай, ақыл тоқтатуына қарай ол бәрібір де сейілейді ғой. Ол үнемі сондай болып жүреді деген не емес қой. Жаңағы енді бала болғаннан кейін оның ойында еркелігі де болады, несі де болады, сондықтан бір не жоқ секілді. Енді дұрыс айтасың, және халық даналығы ғой, енді жуас баланы жаңағы жылқынға отырғызып дегендей оның мінезін ашып, енді осы орайда бір ойлаймын, енді қазіргі ата-аналардың қолынан келетін дүниесі барынша осы уақыт жетіспеушілік, иә, уақыт жетіспейтін уақытта барынша отбасыға, балаларға көңіл бөлу керек сияқты. Өйткені біз қанша қаржылық тұрғыдан балаларға бір жағдайын жасап бергенмен отбасылық құндылықтардың орнын толтыра алмайтынбыз, енді оны айтпасақ та түсінікті. Сондықтан барынша мысалы демалыс күндері болып қалса, табиғат аясына бірге шығыңыз отбасымен. Тіпті ондай мүмкіндік болмай жататын болса, үйдің өзінде телефоныңызды сөндіріп қойыңыз да балаңызбен ойнаңыз, тілдесіңіз. Жалпы кез келген мәселе айтылған кезде шешіледі дейміз ғой енді. Сондықтан баланың бір уақыт көңіл күйін міндетті түрде келген кезде сұрау керек екен. Әсіресе қыз балаларға әкесінің келіп сұрағаны өте маңызды деп жатады енді. Шешесі жақсы енді, күнделікті жанында, иә, бірге жанында, сондықтан әкесінің орны ерекше енді. Осы орайда бір отбасылық ойындарды ұйымдастырған өте маңызды екен. Мысалы, баланың бір шығармашылық қабілеттерін арттыру үшін әннің жалғасын тап деген сияқты, немесе бір тоғызқұмалақ, үстел ойындары болсын, бір пайдасын тигізетін, шығармашылық қабілетін арттыратын ойындарды бір дәстүрге айналдырған өте пайдалы екен. Иә, шынымен де қазіргі таңда енді ата-ананың уақыт бөлу мәселесі өте бір ауқымды тақырып болып отыр. Өйткені күнделікті күйбең тіршіліктен ажырағысы келмейді, қатарынан қалғысы келмейді, ел қатарлы жаңағы баспаналы болсын, үйлі болсын деген барлығының көкейінде жүрген, мен ойлаймын қанша адам болса да соның бәрінің бір ой нәрсесі сол ғой жаңағы. Дегенмен де соның салдарынан дейміз бе, кесірінен деп те айтуға болады. Шынымен де балаларына жеткілікті көңіл бөлмей қалып жататын сәттер болады екен. Одан кейін кейде көріп жатамыз ғой, аға буындарды кезінде осы балаға өстімен керек еді, өстімен керек еді деген секілді бір әттеген айлары болып жатады. Енді әрине ол әркімнің өзінің бір несі бар деген секілді, бірақ дегенмен де мен ойлаймын шынымен де балаға көңіл бөлу аса қажет екендігін. Мысалы кішкентай балаңыз болса міндетті түрде жанынан табылуға уақытыңыз болған кезде, жаңа өзіңіз айтқан демалыстарда болсын, жұмыстан келген, әсіресе бізде бар ғой, жұмыстан келіп тауға барып келген адам болса, ойбай мен жұмыстан келдім деп, енді ер азаматтарда көп кездесетін дүние ғой, өзімді де кейде болады жатамын деп андай бір, бірақ енді шынымен де енді оның өзі сол сіздің бір ауық сол жатқан сол жарты сағатыңыз, бір сағатыңызды сол балаңызға арнауға болады. Негізі өз басым ойлаймын сол баламен өткізген уақыт әлдеқайда жаңағы демалуға көбірек әсер ететін секілді, сондықтан барынша сөйтуге тырысу керек. Енді бірақ енді ол да жаңағы айтқандай көп көте, бірақ шаршатын емес, барлығы мынандай, барлығы мынандай деп айтуға болмайды. Әр адамның өзінің сана түйсігіне, қабылдауына байланысты дүние деп есептеймін. Мен өз басым, мен алғашында шынымен де сондай болатын, бір анандай шаршап тұрмын деп бір ой болатын да, ал қазір ол нәрсе тыйылғандай
жаңа керісінше балдармен уақыт өткізіп, ойнап, талаға шығып, біз бірінеміз жұмыстан келген, шайымыз шоламыз, бірден далаға шығып кетеміз, барлығымыз жаңа жүреміз, ойнаймыз, міне жоқ, бетір далада, ана бала енді қазір кішкентай өсіп жатқан ағза болғаннан кейін, олар қимыл қозғалысы міндетті түрде көреді, ал енді күн ұзақ төрт қабырғада қамалып отырған баланың дамуы екі талай, өйткені жаңа телефон бар, теледидар бар, оған қаншалықты әсер етеді, сондықтан жүгіру керек, секіру керек, ойнау керек, осындай нәрселерге бірақ көңіл бөлуге тырысамыз, сондықтан мен ойлаймын енді бұл да бір өзіміздің қосып жатқан үлесіміз шығар, ал жалпылама енді бала тәрбиесі деген бір үлкен ғылым ғой, оған біреу мұлай істеді, біреу былай істеді деп жаңағы айту әсте қиын, өйткені әр баланың өзінің ерекшелігі бар, мінез құлқы бар, әрбір ата-ана өзіндік жаңағы бала тәрбиелеуге деген әдістері бар, амалдары бар, оған ешкім мен ойлаймын қол соғушылық жасамау керек секілді, жалпы бізде бар ғой мынандай, сен енді шынымен де енді әрине аға буын айту керек шығар, бірақ енді ол ақылды қолданасыз ба, қолданыңыз, ол тағы да өзі біледі ғой, айту парыз, айттыңыз ба болды, ары қарай араласпай жүргеніміз де көп кездесетін дүние. Енді мысалы мен кезінде баламды бүйтіп қазіргі бүйтіп деп, енді мен ол кез ол заман ол мүлдем басқа, қазіргі заман мүлдем басқа, сондықтан екеуінің арасы жер мен көктей, жалпылама енді әркім өзі білсін деп баланы қойып тәрбиелейсің. Дұрыс айтасың, енді әркім өзіне керек жерін тиіп алады ғой. Иә, енді жалпы осы орайда айтып жатамыз ғой, жасында бейнетін көрсе қартайғанда зейнетін көреді деп, сондықтан енді қазіргі ата аналар, жас ата аналар әсіресе айтқымыз келеді, бір қиыншылық бір туындап жатса оны уақытша көріңіздер, өйткені бала сіздің болашағыңыз, ертеңіз, қартайғанда сол баланың жемісін көресіз. Балаңыз бір жерден топ жарып шығып жатса енді бұл деген керемет емес пе? Олай болса енді қазір тақырыбымызды әрмен қарай жалғастыратын боламыз, қазір ең айдарын тамашалап алайық. Әйелдер әдемі көйлек үшін бар тапқан таянғанын жұмсап жіберуге бар, ал еркектер олардың сырапшылдығын жазғырып әлек, бірақ олар әлі нағыз дизайнерлік өнер туындыларының бағасын білмейді. Сваровский компаниясы өзіндік дара аксессуарлары және бижутерияларымен танымал, алайда бренд жоғары сән бұйымдарын тігуді де қолға алды. Керемет көйлегі үшін компания 127 мың долларға шығындалды. Көйлек орта ғасырлық стилде, дәстүрлі корсет, ұзын белдемше және домалақ пішіндес кең жеңнен тұрады. Қызыл қошқыл күмістей көйлекті 150 мыңға жуық страз әсемделген. Ал осы жарқыраған туындыны өмірге әкелу үшін 2 аптадай уақыт кеткен. Жапон дизайнері Гинза Танака құны 200 мың доллардан асатын екі көйлек ұсынған. Бірінші көйлек австралиялық алтын тиындардан құралған. Аса ауыр көйлек 268 мың долларға бағаланған, және салмағы 10 келіге жуық. Көйлекті дайындау үшін 15 мың тиын қажет болған. Екінші биязы көйлегі бағасы жағынан біраз арзан, бар жоғы 245 мың доллар. Әдемі кешкі көйлек толықтай алтын сымдардан тұрады, және сырттан мөлдір тор ұрғақсайды. Оның да салмағы айтарлықтай жеңіл емес, 1 килограмм. Аты аңызға айналған Мерлин Монро дүниедегі ең қымбат көйлектердің иесі болды. Актрисаның желдеткіш тордың үстінде тартымды желбіреген көйлегі кейін аукционда 4,16 миллион долларға сатылған. Ал Мерлиннің екінші құнды көйлегі расында өте сәнді. Кино ханшайымның «Happy Birthday, Mr. President» деп ән салғанда киген көйлегі 1,27 миллион долларға бағаланады. Актрисаның әдемі пішінін айқындап тұратын гауһар тастармен әшекеленген көйлекті Жан-Луи арнайы тапсырыспен тіккен. Көз жауын алар әшекей бұйымдарды сыйға тартуға, салтанатты кештерге тағып баруға болады. Тіпті бүгінде әдемі әшекей зергерлік бұйымдар әйелдер, ерлер, балалар үшін де күнделік қолданылатын затына айналғандығы шындық. Десек те сәні мен салтанаты келіскен, бағасы да бас айналдырарлық алтынмен апталып, күміспен қапталған, сан түрлі асыл тастармен безендірілген зергерлік бұйымдар тек әсемділік үшін ғана емес, сонымен бірге адамның дәулетін тасып, мейманасы асқандығын да білдіретін, мәртебесін паш ететін әшекейге де айналып отыр. Мәселен, әлемдегі ең қымбат зергерлік әшекейлер көшін дизайнер Сюзан Розен әзірлеген суға шомылғанда киетін киім бастап отыр. Бұл гауһар таспен көмкерілген киімнің құны 30 миллион долларға жетіп жығылады. Киім жалпы салмағы 150 каратты құрайтын гауһар тастармен өрнектелген, әрі тастарының сапасы да түсі де ерекше жоғары бағаланады.
Гаухар тасты сырға, жоғары сапада зергерлік әшекелер жасаумен айналысатын американдық Гарри Уинстонның қолынан шыққан бұл гаухар тасты сырға бүгінде 8,5 миллион долларға татыйды. Қатарымызға жаңадан қосылған көрермендер болса, тағы да қайырлы таң дейміз, таң шуақты болсын, олай болса, біздің эфиріміздің төріне алғаш қонақтарымыз келіп жайғасты, таныса отырыңыздар. Едіге Қайыртайұлы, Гүлвира Әбекенқызы, Шығыс Қазақстан облыстық драма және оперетта театрының актерлары. Қош келдіңіздер, қайырлы таң, көңіл күйлеріңіз қалай? Қайырлы таң, жақсы, рахмет. Күшті көңілдеріңіз. Енді сіздер бір ерекше өдерлі отбасы деп бүгін тақырымызға сай қонақ қылып шақырып отырмыз. Жалпы енді өнер саласында бірге жүру әркімнің қолынан келе бермейді, ешкім ондай бір батылдыққа бара бермейді дегендей, сондықтан бір ерекше өнерлі отбасы ретінде өздеріңізді студия төріне қонақ қылып шақырып отырмыз. Енді осы орайда ең алғаш жағы отбасыларыңыздағы өнерге деген махаббат қайдан басталды, немесе өнерде жүріп таныстыңыздар ма, осы жайынан бастасақ? Енді әуелі алғаш туып өскен үйімізде басталды деп ойлаймыз. Менің де Гүлвираның да отбасында өнерге ерекше ықыласпен, ілтипатпен қарайтын әкеміз, анамыз, бауырларымыз. Мен отбасында мысалы әнге, поэзияға, айтысқа және осы бір театрдың саф өзі болмаса да жаңағы көріністер деген сияқты сондай бала күнінен сәби күннен тәрбиелеу болды деп ойлаймын. Және мектептің соңғы жылдарында мен жаңағы театр саласына баратыным туралы шешім қабылданған еді. Ал Гүлбира ханым, өзіңізше? Менде дәл солай. Менің отбасым сол өнерге жақын болды. Одан кейін мектептің қабырғасында жүргенде мектептің сахнасынан түспейтін бірі болатын. Солайынан бала күнгі арманмен жүргенге түсіп солай келдік өнерге. Бәрекелді. Ал қалай таныстыңыздар? Сол өнер жолында жүріп бірге таныстыңыздар ғой, оқу орнында? Иә, оқуға алғаш тапсыруға келген кезде таныстық. Екеуміз бір группада оқығанбыз. Бәрекелді. Бір группада, группаласпыз. Группалас болғанда да Жүргенов өнер академиясында таңнан кешке дейін бір қабырғада, төрт қабырғаның ішінде бірге жүретін сондай группаласпыз кәдімгі. Сөйтіп сол жерде танысып, төртінші курс бітіргеннен кейін отау құрдық. Бәрекелді. Енді қазіргі таңда кішкентайларыңыз бар, иә? Иә, Аллаға шүкір, Алла берген төрт баламыз бар. Бәрекелді. Енді жалпы театр саласында жүргендеріңізге қанша уақыт болды? Біз үшінші курс оқып жүрген кезде Алматыдағы Ғабит Мүсірепов атындағы балалар мен жасөспірімдер театрына студент күнімізден бірге кірдік. Жаңағы кастинг жасады. Ол кезде Талғат Демент дейтін режиссер ағай директор және көркемдік жетекші болатын. Сол көркемдік кеңес осындай ұйымдастырып, кастинг ұйымдастырып студенттердің арасынан. Сол кезде бірге өтіп бір жыл сол театр мен академияның ортасында бірге жүрдік жаяу іше. Иә, керемет, қызықты сәттер, иә? Тамаша. Енді білеміз өздеріңіздің жалпы жаңағы айтамыз екеулеріңіз негізі облыстық драма театрда, бірақ екі түрлі труппада жұмыс істейсіздер. Енді әр қайсыларыңыздың ойып тұрар алатын орындарыңыз да бар жалпы осы салада. Енді көп отбасылы жұптарды біліп жатамыз. Жалпы бір жерде жұмыс істеу, бір салада жұмыс істеу өте бір қиын деп айтып жатады кейде. Енді өздеріңізде жалпы осы отбасылық өнер деп жатырмыз ғой, қаншалықты артықшылығы бар, я болмаса кері тұстары бар ма, өйткені үнемі дайындықта жүресіздер ме, жаңағы гастрольдік сапарлары бар деген секілді, мысалы мына жақта бала шаға бар, мына жақта жүресіздер, осының жағын бір ара жігін жалпы ажырату, оны бір байланыстыру, осы нәрсе жағынан қалай келісімге келдіңіздер, жалпы қалай өздеріңіз үшін? Енді қиындығы көп бола бермейді, бірақ болып жатса көбінесе Гүлвираға түсіп кетеді қиындығы. Сондықтан Гүлвира айтып көрсін. Иә, енді жақсы жағы бұл бір-бірімізді жақсы түсінеміз. Гастроль шығып жатса реніш деген тумайды арамызда. Керісінше бір шешім табуға тырысамыз қандай да бір мәселені. Керісінше маған отбасында күйеуімнің өнерден болғаны маған керісінше жеңілірек болды. Бірақ жаңағыдай гастрольдік сапар бір сондай нәрселер шығып қалған жағдайда мен өзімнің жолымды едігеге беріп жатам көбінесе, өйткені енді балаларға көбінесе ана керек қой енді жанына.
барлық нәрсені енді аналар жақсы біледі, жақсы түсінеді деген сияқты. Сондықтан жолымды едеге беріп жатам ондай сәттерде, қиындық түскен сәттерде. Кейбір кісілер айтып жатады, жаңағы үйде де біргесіңдер, жұмыста да біргесіңдер, шалықпайсыңдар ма деген сияқты. Енді алғашқы жылдары біз бір тұрпада жұмыс жасағанбыз, ол кезде де бізге қиындық тудырған жоқ негізі. Қазір енді екі тұрпада болғаннан кейін жаңағы екі тұрпаның процесі, шығармашылық жұмысы екі түрлі болғандықтан театрға бірге барсақ, қайтарда бірге қайтамыз. Ал қалған уақытта бір-бірімізді көрмей қалуымыз мүмкін театрдың ішінен. Әркім әр түрлі театрдың ішіндегі кабинеттерде, сахналарда дайындалады. Сондықтан қайта іздеп қаламыз кейде театрда. Әрі бір салада жүргеннен кейін әңгіме де ортақ, талқылайтын бір мәселелер бар деген сияқты, бір-бірлеріңізден көмек сұрап, бір өнерде мына жерде қалай, мына жерде қалай, былай істесе қалай болады деген сияқты ақыл кеңестер алып отыратын шығарсыздар енді. Кей сәттерде болады, иә. Жалпы өнер адамдарын айтып жатамыз ғой, бір мінезі қиындау, әр нәрсеге бір ренжігіш келеді деп, осы тұрғыда өздеріңіздің мінездеріңіз қандай енді? Екі өнер адамының бір отбасында тұруы қиындық келтірмей ме мінез тұрғысынан? Жалпы әр адам бөлек бір болмыс, жаратылыс қой. Ол егер отбасында екі жақта әртүрлі жерде жұмыс жасаса да, ол ең бастысы жаңағы сыйластық, түсінушілік, махаббат, сүйіспеншілікке байланысты деп ойлаймыз. Соған әкеп тіреген дұрыс деп ойлаймыз. Енді сәл-сәл түсініспеушіліктер болмайды емес, болып жатады, бірақ соны шамалы сәл салқын ақылмен жеңуге тырысамыз. Ең өздеріңізге ұнаған, жүректеріңізге жылы тиген образдарыңыз сол театрдағы? Жалпы бір сахнада ойнап көрдіңіздер ме? Бір қойылымда, бірге, бір әлде мен жаңағы екі тұрпадан кейін сұрап жатқан ба? Ойнап көрдік. Біз бірнеше жыл бірге жастар театрында жұмыс жасадық. Сол кезде отбасылы адамдарды ойнағанбыз. Менің келіншегі, ол күйеуін ойнады. Менің ең бір сүйікті рөлдерім бір сол болған. Енді аса бір ондай несе қиындық тумайтын шығар, иә, өйткені енді отбасылы адамдар отбасылық, әлде керісінше басқаша ма? Өйткені енді ол жерде образдар бөлектеу ғой бәрібірде. Образ бөлек, ол бір. Одан кейін сахнадағы партнерға партнер деп қарайсың ғой, күйеуім деп қарамайсың ол жерде. Иә, партнерім деп қарайсың. Иә, бұл кісі жаңағы басқа адамның да жары болған сәттерде ойнаған. Мен немесе басқа адамның жұбайы болған кейіпкерлерді ойнаған кезіміз болды. Бірақ оның бәрінен жақсы өттік, қазір біргеміз десек. Жоқ, анандай болады ғой, бір образға қатты кіріп кетіп, одан кейін шыға алмай қалатын, бір сәл бір сол образда қалып қоятын кездеріңіз бола ма? Оған келіспеймін, образда қалып қойып, образдан шыға алмай. Сол сәтте сразу, иә? Кәсібилік деген нәрсе бұл жерде жаңағы өзінің маңыздылығын арттырады. Кәсібилік болған кезде образдан шыға алмай қалу, ол ана адам өзін сәл жаңағы рөлге ену үшін адам кейде өзін қинап, бір нәрселерді ойлап, елестетіп, егер кәсібилік болған жерде ол дай біне болмайды деп ойлаймын. Енді өздеріңіз төрт балапанды қазіргі таңда өсіріп отырсыздар енді. Балапандарыңыздың кейін өздеріңіздің жолдарыңызға түсіп, бір өнер саласына келем деп жатса, қарсылықтарыңыз бар ма, немесе жан қалауларыңыз сол ма? Мен айтайын, иә, өз ойымды. Мен балаларыма ешқандай наған барасың, наған бармайсың деген өздеріне таңдау беремін. Өнерді таңдаса өнерге барады, басқаны таңдаса басқаға барады. Әрқашан қолдаушымыз. Қазіргі кезде осы кейінгі жылдары балаларымыз өсіп келе жатыр. Ең бастысы оларға қай сала болса да дұрыс және сапалы білім беру деген мәселені жиі талқылаймыз, көп ойлаймыз, бізді көп алаңдатады. Ең бастысы ол біздің бала күнімізден немесе бізге дейінгі буындардан, мысалы ата анасы қайда жіберсе, қайда оқуға түссе, сонда баратын сәттер көп еді ғой. Мен қазір ойлаймын, мысалы балам ең бастысы өзі бір оқуды таңдаса екен, таңдай алатын оның қабілеті болса екен деп ойлаймын. Ол сондықтан жаңағы өнер жолын таңдай ма, немесе бизнес таңдай ма, немесе IT басқа сала болсын, ең бастысы өзін таңдау білсе, таңдау жасай алса, соған қуанамыз деп ойлаймын. Дұрыс. Ал егер өнер саласын таңдап жатса, міндетті түрде қолдаймыз. Бәрекелді. Енді
Жалпы, болашақта отбасылық жоспарларыңыз қандай бір құпия болмаса, немесе бір шығармашылық жоспарларыңыз бен алда бір бөлісетін. Енді күз маусым ашылады ғой, театрдың жалпы бір осы уақыт, осы орайда. Жалпы қандай дайын жүріп жатыр енді. Едіге мұрыз қателесіп, жастар театрында жаңағы көркемді жетекшісі. Сол жағынан мысалы өзіңіз бағыт-бағдарыңыз қалай болып жатыр жалпы? Иә, енді өзімнің жеке шығармашылығымен қоса сол театрдың жаңағы жастар труппасының алдағы бағыты, жылдық жоспары, немесе репертуарлық саясаты деген мәселелерде, кадрлық мәселе жөнінде көптеген жауапкершіліктер мойнымда бар. Қазір шамам келгенше айналысып жатырмын. Дәл қазір бізде Әлібек Өмірбекұлы деген режиссер келіп, спектакль қоюдың жұмыстарын бастап жатыр. Ол өте жаңағы көлемді шығарма болғандықтан және режиссердің кәсібилігі өте жоғары болғандықтан тек қана жастар труппасы емес, қазақ труппасының екі труппаның актерларын бірлестіріп жұмыс жасалып жатыр. Қазір таңнан кешке дейін сол театрда жүрміз. Сол себепті де ертерек келгіміз келді осы бағдарламаға. Енді осы орайда өздеріңізден бір қонақ кәде сұрасақ. Қонақ кәдеге шумақ өлең оқып берейін бе мен? Маған Жүрсін Ерман ағамыздың мына бір өлеңі ұнайды, соны қысқаша бір екі шумақтарын оқып берейін. Қазақ баласын қайрау деп өзім ұлыма анда-санда айтып қоямын осыны. Шежірені шиырлап тараталам, тусақ туған шығармыз әр атадан. Өзіңді өзің сүйрелеп қатарға қос, ей қазақтың баласы қаратабан. Қарындаспын, қандаспын, жүректеспін, сол жүректен мен саған тілектеспін. Алп-алп басқан аталар әулетіміз, сенен асып туған жоқ білекте ешкім. Көптен көмек күтпей-ақ достан қайыр, тас маңдайдан тағдырды жасқанбай ұр. Сен туғанда қуанған әке шешең, берді ғой деп Тәңірім қошқардай ұл. Күнге қарап қырандай қанатыңгер, сені көріп серпілсін қара түндер. Сұрамайды Құдайдан ұлды қазақ, жүрсекендеп әйтеуір санатыңдер. Жайсаңсың сен, жарқылдап жүр ендеше, жігіт оң бас жігерді шідерлесе, үлесіңді тартып ал сұрап алма, ешкімнен де именбе жібермесе. Тауқыметін тартсаң да азаптың көп, қуана біл қарағым қазақтың деп. Атыңды сәл оздырсаң сол қазағың жібереді мықты ғып өз ақ күндік. Бәрекелді. Алтын уақыттарыңызды бөліп, бізге келіп осылай өз өнерлеріңізді бөлісіп жатқандарыңызға, отбасы құпияларын бөлісіп жатқандарыңызға көптен көп рахмет айтамыз. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейік, бізде қонақта болған Едіге Қайыртайұлы, Гүлбира Әбекенқызы, Шығыс Қазақстан облыстық драма және оперетта театрының актерлары. Көптен көп рахмет айтамыз. Ал құрметті көрермендер, біз әуезді әуенмен бір бой серіктіп алайық. Ұрпағым үшін
жарыма бала боп қалам. Жаңадан қосылған көрермендер болса, тағы да қайырлы таң дейміз. Естеріңізге сала кетейік, Алтай таңы бағдарламасында бүгінгі тақырымыз өнерлі отбасылар жайлы. Енді әуезді әнді тыңдап, көңілімізді көтеріп алған болсақ, студия төріне келген кезекті қонақтарымызбен таныс болайық. Бағдатов Дулат Бақытжанұлы Шығыс Қазақстан облыстық Байжігіт атындағы Қазақ ұлттық аспаптар оркестрінің әртісі, шертер аспабында ойнайды музыкант. Жұбайы Ержанова Аялым Ержанқызы бейнелеу өнер пәні мұғалімі, көркемдік жасаумен айналысады. Қош келдіңіздер, және кішкентай балапанымен бірге келіп отыр Айсұлтан Дулатұлы. Қош келдіңіздер, қайырлы таң, көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы, біз қалаймыз. Керемет. Айсұлтан, көңіл күйің қалай? Айсұлтанның ғой сансаққа жүгіріп отырған секілді. Қай камераға қараймын деп е. Ал енді бәрекелді, енді өнерлі отбасы деп өздеріңізді шақырып жатырмыз. Осы орайда Дулат музыкант, жалпы өнер саласында айналысып жүрсе, аялым сізде құрғол емес екесіз, көркемдік жағы дүниелер жасайсыз ғой, балаларға. Енді осы орайда Бағдат алдымен сұхбатты өзіңізден бастасақ, жалпы шертер аспабында ойнайды деп жатырмыз. Шертер аспабы деген қандай ұлттық аспапқа жатады, енді өзіңіз айтып өтсеңіз. Енді біз мектеп бітіргеннен кейін сол 2011 жылы Сағалимда Абдуллиндер атындағы өнер училищесіне түстік. Сол жерде шертер аспабы бойынша сабақ алдық. Шертер аспабы қазақ халқының көне аспаптарының түрі. Ол қарапайым тілмен айтқанда үш ішекті домбыра. Ол көбіне сол оркестрда қолданады, жеке күй орындау мақсатында қолданады. Сол мамандықты бітірдік, сол бойынша қазір оркестрда жұмыс жасап жүрміз. Жалпы енді өнерге деген алғаш қадамыңыз қай уақыттан басталды? Отбасында өнермен айналысатын адамдар болды ма дегендей? Иә, мен өнерге, өз өнерлі отбасымыз бүкіл атамнан бастап, әкем барлығы музыкант болған кісілер. Әкемнің арманы болған, сол кішкентай күнінен музыкант болсын деп, сол бойынша сол күтегін өз бірақ арманы болған, шыны керек музыкант болам деп, сол мектеп қабырғасынан бастап, сол шалан жалғастырып келдіміз. Қазіргі күнде сол өнер училищесінде оқып жүргеннен бастап, сол қосымша дыбыс жазып, аранжировка дейтін ән өңдеу жағы, сол жағымен қызығып бастадық та, сол студент кезден бастап сол саламен айналысып, қазір тоже сол жағымен де біраз жұмыс жасап жатырмыз. Студиямыз бар, сол жағына қазір дауыс жазу, сол жағымен қосымша жұмыс жасаймыз. Барынша сол музыка саласы. Иә, музыка саласы сол толықтай сол жақтамыз ғой. Жақсы, рахмет. Осы арада аялым, өзіңе сұрақ қойып өтсек, жалпы немен айналысасың? Бейнелеу өнерінің мұғалімі деп жатырмыз. Көркемдік дүниелерді жасайсың ғой енді, осы туралы айтып өтсең. Мен өзім Рахат балабақшасында кішкентай балаларға сурет салудан сабақ беремін. Ұйымдастырылған оқу іс-әрекет деп аталады ол жерде. Сол жерде жұмыс жасап жүрген кезден бастап, осындай балаларға әртүрлі ойындар жасап жүрдім. Қазіргі таңда да балаларға осындай ойындар жасаймыз. Бұл салаға осы ұлымыз Айсұлтан арқылы келген болатынмын, себебі бұл ағылшын әріптерін интернеттен көп көре бастап, біз магазиннен ағылшын әріптерін алып жүрдік. Кейіннен қазақ әріптерін дүкеннен таппағаннан кейін өзіміз қолдан жасауға тура келді. Солай осылай балаларға арналған әдемі көрнекіліктер жасап бастап кеттім. Енді бұл көрнекіліктер сонда баланың ой дамуын жетілдіріп, қол моторикасын жақсартады ма? Ұсақ қол моторикасын жақсартады, сонымен қатар ойлау қабілетін дамытады. Бұл жерде өзі мақтағыз бен мысықты көріп тұрсаңыздар, балалар осы жерде алып тұрсасақ, мына жерде міне көлеңкесі бар, ары қарай өздері жабыстырып отырып айтуға болады. Мына жерде сурет бойынша айтуға болады, мына жерде кімге не қажет деп ары қарай жасауға болады. Сабақ кезінде осылай бір тақырыптан бірнеше осылай көрнекіліктер жасап, балаларды дамытуға болады.
Соған мен өзім ойлап тапқан ойыным бұл. Мысалға, мына жерде әртүрлі... Сәрі бүлден көрінбей тұр екен. Жоқ-жоқ отыра беріңіз. Айта беріңіз. Айта беріңіз. Бер жанда кішкенде қағаз берілген, сол қағазға мұғалімдер тапсырмалар жазады. Сол тапсырмаларды балалар орындаған кезде анда асық алынады. Сол асықты алады, әркім өз қоржына салып отырады. Кім көп асық жинаса, сол асықтан отты деп есептелінеді. Жалпы қазіргі таңда осы жаңаған айтып жатырмыз 21-ші ғасырдың балалары барлығы телефонға телміріп осында ғаламторға бет бұрған заманда бұл дүние өте тамаша, өте керемет секілді. Бірінші кезекте ұлттық нақыштар, ұлттық құндылықтарды дәріптейтін болса, екінші тұрғыдан баланың жаңа дамуына өте бір керемет көмек секілді. Бізде өзімізде Айсұлтан міне 2 жасынан бастап осыдан айналысқаннан бастап әріптерді де сандарды қосып алудың барлығын біліп енді мектепке міне биыл барған дайын болып отыр. Кітапты да оқып. Бәрекелді. Айсұлтан, биыл мектепке барады екесің. Көңіл күйің қалай? Айта ғой. Мектепте өте апайлар көңіл күйінде. Көңіл күйің жақсы ма? Көңіл күйің жақсы ма? Иә. Айсұлтан, енді сен айтып жатыр, санай алады, әріп тани алады деп. Нешеге дейін санай аласың, айта ғой? Бір қосу, екі. Сонан кейін. Екі қосу бір, содан кейін тен болады, үш. Айсұлтан мектепке дайындығы жақсы. Сен жаңа айтып жатыр ғой, мен де осы нелер арқылы жаңағы тамытып жетілдіріп жатқан екенсіз. Енді өте үлкен жұмыс атқарып жатыр. Бұл жалпы тек қана жаңа өзіңіздің балаңыз, жалпы балаларды тәрбиелеу барысында қолданатын да мен ойлаймын өте тамаша дүниелер. Енді өздеріңіз өнерлі отбасы деп жатырмыз, жалпы біздің студиямызға келгеннен кейін жаңа музыка саласы деп жатырмыз, өздеріңіздің бір қонақ қаде болса, жақсы бір сөздеріңіз. Өз өнер саласында жұмыс, баламызды ән айтпай ма, сол көп сұрақтарда балаңды ән шығылмайсың ба, біз тоже то балаларды оқытып нететіміз. Соны балам өзі қашан әке өлең айтам дегенше, мен бұған өлең айтасың ба, неге өлең айтпадың деген сұрақ өмір қойған жоқпыз. Соны былтырдан бастап өзі неде садикпен жібереді ғой, конкурстарға барып содан сахнада өлең айтып тұрған балаларды өзі неге мен айтпаймын деп бастады. Содан бастап ән айтуға тәрбиелеп ақындап ниет келіп жатырмын. Со бір ән жазғанбыз, әке мен бала деген диалогқа құрылған ән, соны орындап берейік. Жақсы, тамаша. Ендеше арнасының төрі сіздер үшін. Мархабат.
балабақшаларда алғаш ұстаздардан оқып білім алған. Әке, ау, ұстаздарды құрметтейтін болам. Дұрыс. Мектебін ұнатып оқалам. Көрсетпеймін әдеттері жаман. Ұстаз екен ол екен шана. Балам, балам, жан балам. Телерадио корпорациясы көрерменге тағы бір тарихи телехикая ұсынады. Жеңістің 80 жылдығына орай классик жазушы Сайын Мұратбековтің «Жабайы алма» повесінің желісі бойынша телехикаяның түсірілімі басталды. Туындыда екінші дүниежүзілік соғыс жылдарындағы қазақ халқының тұрмыс тіршілігімен қоса, сол қиын жылдарда өзге этностардың қазақ жеріне қоныстану тарихы көрініс табады. Соңғы жылдары Қазақстан корпорациясы тарихи сериалдарға ерекше көңіл бөліп жүр, білесіздер. Осы жерде үлкен түсіруші топ жиналды. Барлықтарыңызға сәттілік тілейміз. Бұл дүние біз үшін өте маңызды. Жеңістің 80 жылдығына арналады. Біз бұл жұмысты арнайы алдын ала бастап жатырмыз. Сайын Мұратбековтің «Жабайы алма» шығармасының желісі бойынша түсірілетін осы сериалдың ертең көрерменнің көзайымына айналатынына сенеміз. 6 бөлімнен тұратын туындыда майданға аттанған ер азаматтардың тағдыры баяндалады. Сондай-ақ бұл тылда еңбек еткен әйелдер тағдыры ауқымды баяндалатын алғашқы телесериалдардың бірі болмақ. Түсірілім жұмыстары Алматы облысының Ақөзек ауылының маңында жүріп жатыр. 41 жыл мен 45 жылдың ортасында бүкіл ер азамат майданға кеткен кезде сол отанды қорғап қалған, тылда еңбек еткен, бүкіл ауылдардың өшіп кетпеуіне септігін тигізген ол сол кездегі қазақтың қайсар әйелдері. Осы тұрғыдан алған кезде сол кездегі әйелдердің еркектермен терезесі тең тұрып, үлкен еңбек атқарған, тұтас бір ұлттың жойылып кетпеуіне былайша айтқан кезде қызмет еткенін көрсететін шығарма бұл негізі. Сондықтан осы тұрғыдан алғанда бұл өте жақсы дүние болады деп ойлаймын. Сериалда ерте есейген жасөспірімдердің тағдыры да бейнеленген, ал Тоқтар мен Назираның образы зұлматты кезеңде ғашық болған жандардың адалдығын айқын көрсетеді. Біз Тоқтар екеумізде махаббат линиясы бар сериалда. Назира мен Тоқтар өзін бір-бірін қатты ғашықты сүйеді. Олар күніге көріскісі келіп, түнде апасынан, Назира апасынан тығылып шығады. Қазіргі бала мен сол жылдағы баланы салыстыруға келмейді. Өйткені қандай қиындық болсын, ол баланы есетші береді. Және де тесті шешім қабылдауға, үлкеннің орны үлкен болуға. Еңбек пен ерлік, мұң мен сыр тоғысқан драмада актерлық құрам жаңа қырынан танылады. 6 бөлімнен тұратын телехикаяны Қазақстан арнасының көрермендері 2025 жылдың мамыр айында тамашалай алады. Құрметті көрермен, бағдарламамызды қарай жалғастырамыз. Сіздермен бірге Алтай арнасында Алтай таңы бағдарламасы. Бүгін бізде тамаша тақырып, жалпы өнерлі отбасы деп жатырмыз. Енді өнердің өрісігінде дедік қой, тек қана біз жаңағы мысалы театр өнерін жатырмыз, музыка өнері, одан кейін мінекей келген қонағымыз бейнелі өнер деп жатырмыз. Жалпы ол ама өнердің аясы деген оның тек қана бір бағыты, және атқарып жатқан жұмыстар өте тамаша. Жұмыс мысалы жаңағы көрнекі үлгілер дайындау, енді қазіргі қоғамда бала тәрбиесінде өте бір маңызды дүние деп айтар едік. Өйткені иә, қазақ тілді әріптер дедік қой, енді өте бір
керекті нәрсе қозғалған секілді меніңше, айта кететін, өйткен қазіргі таңда жалпы бала тәрбиесінде біз тек қана өзіміз ақыл айтып қана қоймай, осындай көрнекі құралды қолдануымыз керек қой, соның үшін мысалы өте бір нететін дүние, өз басым қараймыз кейде кітап дүкендеріне бір жерге барасың, қазақша дүниені көп таба алмайсың, балаларға арналған. Енді көркем әдеби басқа шығармаларды алмай қояйын, балалар жасы 3 жастағы, 4 жас, 5 жастағы, 1 жастағы балаға арналған дүниелер өте аз. Бар, жоқ емес, бірақ аз. Және де оның да енді сапасы бар, тағысын тағылар деген секілді дүние ғой мысалы. Сондықтан мен ойлаймын, мұндай дүниелер өте қажет секілді жаңағы мысалы қазақша әріптермен, қазақша жаңағы мақтағыз бен мысық деген мысалы жаңағы неде тұр иә, қазақтың халық ертегісі өте тамаша, балаға көрсетіп тұрып, айтып беріп отырып жаңағы жақсы бір баулуға болады деген секілді. Сондықтан мен ойлаймын, бұндай отбасылар, осындай азаматтар жалпы ел үшін қызмет етіп жүрген жандар көп болған дұрыс секілді. Иә, және енді айтып жатыр ғой, өзі де декретте отырғанда балама бір нәрсені үйрету үшін қазақ әріптері табылмағаннан кейін деп қандай да бір жалпы бір идея туындаған кезде бір қажеттіліктен туындайды ғой, енді соны ары қарай іске асырып алып кеткені әрине құба құп. Осы орайда әлбетте қазақ тілін бір көркейтіп, қазақ тілінің бір ұлттық дүниелерін еске жаңартып жатқанына өте қуаныштымыз. Көп көп алғыс айтамыз ондай азаматтарымызға, қазақтың ұлттың болашағын ойлаған енді азаматтар осындай болсын дейміз. Жалпы осы орайда өнер туралы айтып жатырмыз ғой, өзінің бойында енді жігітке 70 өнер де аз деп жатады, мүмкін ашылмаған бір ұялып жүрген өнерлерің бар шығар, көрсетілмей. Анандай өнерім бар деп ауыз толтырып айтатындай өнерім жоқ шынымда. Мен андай бір өткенде осы бір әріптесіміз бар ғой, дильназ әріптесіміз екеуміз өстіпкенде бір осыған ұқсас бір эфир болды. Енді келгенде әншілер келді, бишілер келіп, содан оқушылар келіп жатыр, халықаралық олимпиадалар, сол дильназ әріптесім осындай адамдарға қарамын деп кетіп өзім не істеп жүрмін шынымен де сондай ғой. Енді бірақ дегенмен де бір мүлдем жоқ деп айтуға тағы келмейді. Мысалы мен бала кезімде домбыраға қатыстым, енді кішкене домбыра тартатыным бар, енді оны бір шебер күйшімін деп айта алмаймын, бірақ өзіме ұнайды енді бұл. Бірақ қазір емес, біраз жыл болды анадай қойып кеттім. Әйтпесе негізі андай бір домбырада ойнай алатындығым бар. Енді қазір кейде ойлаймын, жалғастырып кетсем деген оған тағы да уақыт деп сылтауратамыз, бірақ дегенмен де барынша игеріп нетсе домбырасы бар. Одан кейін енді дауысым жоқ болса да ән айтамын өзім өте қатты андай жақсы үйде қосып қоямын, жаңағы бар жылы айтамын ғой, үйде караоке бірдеңе қосып аламын да өлең айтып жүремін. Бірақ енді оны бір анандай деп айта алмаймын, жаңағы сахнаға шығып айтып бір екі рет шыққан шығар мектеп кезінде. Бір анандай болады ғой, екі жұлдыз деген секілді мектепте мұғалім мен оқушыдан сондай кезге қатысып неткенім бар. Енді қатысып бірінші орын алғанмын, бірақ ол кезде бәрекелді ән байқауынан дегенсің мектептегі. Иә, бірақ енді оны бірақ анандай бір меңгеріп неткен жоқ. Мен менен гөрі менің жаңағы бауырым бар екеуміз, сол жақын өнер өте жақын, жаңағы жігітке жеті өнер дейміз ғой, соның бойынан сондай жақсы дүниелер табылады. Жаңағы кез келген музыкалық аспапта да ойнайды, жаңағы вокал дейміз, эстрада дейміз, одан кейін би бар, сондай бір сондай жағынан соған көп берілген біздікінде осындай бір неміз бар. Енді бір жасөспірім шаққа келгенде балалардың көбісі бір ұялып, бір ортасына қысылып қалып, менде де сондай болды. Жаңағы мектеп кезінде айтып отырмын, домбыраға барып қатысып жүрдім, одан кейін енді ұл балаларда бір анау өтпелі кезеңде бір анандай болып кетеді ғой, басқа жаққа бет бұрып кетеді, сондай бір нелер болып кетті жаңағы. Содан кейін енді оны қойып кетуге тура келді. Содан кейін ал қайтадан бастағым да жаңағы айтқандай бір стимул болған жоқ, не болған жоқ, сонымен қалды жайына. Ал жалпылама мен айтар едім, өнер ешкім артық етпейтін секілді. Бұл енді жай ғана бір сахнаға шығып кереметтей әнші, өзіңіз ортада көпшіліктің алдында болмаса да өзіңіз үшін өте қажет қой, өзіңізді дамыту жетілдіру мақсатында қолдану керек секілді. Ал енді қымбатты көрермен, назарларыңызға тамаша бейнебаян ұсынамыз. жағалауын қар көспейдің, жалаң аяқ кешіп ен
есімін Музарт айтқан Фаридадан Фариданың есігем Музарт айтқан Фаридадан Фариданың есігем Солтын соққан қырсыз бейдін Жағалау оқымаймын Солты сөкті дейді жоқ деп Кері жігіт мұңаймын Темі жақты өткен қыздың Терем болар жүрегін Жүрегімнің ең түбіне Жету сізге оңаймын Жүрегімнің ең түбіне Жету сізге оңаймын Шашты гитарам Өмерге де, өлінге де Өзіңізді әкелген Әкеніздің әндерінен Көңіліме күй табам Жігітсізді алған беттен Қайтпайтын барамызда Емілетін ұзартлайып Қазақстанда ұқса Шешесіне қарып тұрып Қызалу жүт бұл қазақ Әкеміз дезерттеп жүрген Бұл жігіттің барынды Жағалауын қар кәспейдің Жалаң аяқ кешіден Құршақты қолындағы Әнге қосып өсіппен Талай жігіт әнге қосқан Еркелетіп есімін Музарт айтқан Фаридадан Фариданың есігем Музарт айтқан Фаридадан Фариданың есігем Солтын соққан қар кәспейдің Жағалауын Кете берсін, өте берсін, күнмен апта көші бай Дүнгеленген дүрді еде, сыйласайық досамай Назын өмір, дәзін өмір, әдеміші жаласы Өмір деде, өнер деде, жүрейікші осылай Өмір деде, өнер деде, жүрейікші осылай Қатарымызға жаңадан қосылған көрермендер болса, тағы да қайырлы таң дейміз. Естеріңізге сала кетейік, бүгінгі біздің бағдарламаның тақырыбы өнерлі отбасылар жайлы. Енді кезекті қонағымыз студия төріне келіп жайғасты. Сегіз қырлы, бір сырлы десек те болады. Таныса отырыңыздар, Зарина Слямова, педиатр, блогер, отбасында бір балапанның анасы. Қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе. Көңіл күйіңіз қалай? Өте жақсы. Енді Зарина ханым, сізді айтып жатырмыз, педиатр, блогер, ән жазып жатқаныңыз бар екен. Ең алдымен осы педиатр саласынан бастасақ, жалпы дәрігер болып қашан келдіңіз, қашаннан бері дәрігер болып жұмыс істеп жатырсыз? Дәрігер болып 6 жыл жұмыс істеп жатырмын. Ол бұрын 9 жыл оқыдым медицинский, да. Екшті 15 жыл деп айтуға болады. Бәрекелді енді. Жалпы балалар дәрігері деп айтып жатырмыз ғой. Балалар дәрігері етінде енді экран ар жағында қызықтап отырған көрермендерімізге бір пайдалы ақпарат болсын. Қазіргі кезде тарап жатқан балалардың жиі кездесетін ауруы туралы бір-екі айтып өтсеңіз. Ол профессиональный тема орысша айтсам бола ма? Жақсы, иә, әрине, мархабат. Қазір негізі көп балаларда дефициттер бар, иә. В первую очередь дефицит железа. Каждый ребенок, который ко мне приходит, то у каждого выявляем дефицит железа, хотя вот в общем анализе крови вроде показывает гемоглобин нормальный, но есть такое понятие, как по-простому скрытая анемия. Вот, поэтому рекомендую всем сдавать чекапы ежегодные, обязательно спрашивать у своих докторов, какие нужно сдать чекапы и проверяйте свое здоровье, потому что эти дефициты снижают иммунитет и, следовательно, все болезни, инфекции, которые сейчас у нас ходят, они переносятся тяжелее у таких деток.
Енді осы орайда өзіңізге сауал. Сіз дәрігерлік болып жүргізесіз, е? Әлеуметтік салада жиі айтып отырасыз пайдалы кеңестеріңізді деген сияқты. Сізге қиындық түсірмей ме екі жақты бірдей қатар алып, тіпті отбасы бар қосымша үш жақты бірдей қатар алып жүру сізге? Жалпы осы енді блогер деп жатырмыз ғой, енді педиатрдан бөлек осы блогерлікті де алып жүр. Жалпы бұл идея қайдан келді, қалай пайда болды, қалай бастап кеттіңіз? Енді кез келген дәрігер барып, мысалы, блогер болып кете алмайды, ал сізде ол өте бір жақсы қолыңыздан келеді деп айтар едік. Негізі мен практика болғанда менде, иә, дәрігерлік практика, сонда көргем қандай вот лечение, какие ошибки допускают даже, ну, врачи, да? И мне хотелось, и мамы сами самолечением занимаются, и мне хотелось вещать о том, чтобы как правильно лечить, как не доводить до осложнений, чтобы мамы знали об этом. Я начала, вот как только я диплом получила, специалисты, все, можно деген-дей, первый пост выложила у себя на личной странице, я помню, это было про менингит, и вот получила обратную связь, поняла, что людям это надо, просто продолжила, 5 лет вела экспертный блог чисто, потом... Когда поняла, что у меня есть творческая моя сторона, которая тоже требует выхода наружу, начала подключать в этот блог уже и творчество такое, уже семейные ролики, и муж поддержал, и сын тоже может сняться, что-то роль сыграть. И это все вот на плаву как-то легко, без принужденности какой-то. Не было какого-то специального плана, просто вот... А жалпылам өзіңізді мұнысы шығармашылық деп жатырмын, творчество деп жатырмын. Енді бұрыннан негіз өзіңіздің жалпы қалаған мамандығыңыз дәрігерлік бәлді? Шынмен де бұрын жаңа сахналарда ән айтып, би билеп, сондай болып кетіп, дәрігер болып кеттіңіз. Жалпы өзіңіздің таңда, сала таңдауыңыз қалай болды деген ой? Іште бұғып жатқан, осындай шығармашылық жатқанда дәрігерлікке неге кетіп қалдыңыз деген ой ғой. Вот две половины до сих пор спорят во мне, кто мен дәрігермін, кто мен блогермін, әншімін. Содан сон совмещаю. Поэтому не могу ни от того, ни от другого никуда деться. Барлығы ұнайды, барлығы керемет. Барлығы ұнайды. Енді бүгінгі біздің тақырып жалпы отбасылық өмір жайында, өнер жайында жетіп, енді жаңағы айтып отыр ғой, таңертең көріп қалдым ғой сіздің неңізді, жаңағы жарыңызбен түскен жалпы. Жарыңызды түсірер кезде ол мысалы қарсылық білдірмеймін, жоқ түсірмеймін, көп ер азаматтар сондаймыз ғой. Сіз мысалы менің әйелім кейде бір бірдеңе түсіріп қалса, мен айтамын, жоқ, керек жоқ. Мен не керекпін деп андай. Ал сіздің жарыңыз жалпы қарсылық білдірмей ме, болмаса қарсылық білдірсе қалай көндіресіз деген секілді ғой. Первые 5 лет не хотел сниматься, да, поэтому у меня и не было, наверное. Если бы я говорю, может, если бы меня раньше поддержал, у меня бы, наверное, сейчас уже 1 000 000 подписчиков было. Поэтому сейчас понял, что мне это надо, что и ему самому нравится, он сам мечтал актером быть. Вот, поэтому я его мечту воплощаю, свою воплощаю, поэтому все сейчас довольны. Бәрекелді. Жолдасыңыздың да шығармашылық талантын ашатыр екенсіз, болашақта балаңыздың да бір биік жетістіктерден көрінуіне тілектеспіз. Енді осы орайда өзіңізден бір қонақ кәде сұрап, әніңіз бар екен, тамаша, соны орындап берсеңіз, Алтай таңның төрі сізге. Сыйлаймын
Доброе утро, дорогие телезрители! С вами рубрика «Знаменательные даты» и я, Диана Понитко. На календаре у нас 22 августа. Сегодня отмечается День растительного молока, который пока еще мало известен. Этот вид молока не является недавним изобретением современных компаний, а является традиционным продуктом, который был широко распространен среди различных народов на протяжении веков. Различные виды растительного молока давно были популярны на Востоке, в Индонезии, среди народов Америки и Африки. Для его приготовления используются цельные или пророщенные семена растений, которые выращивались на протяжении многих поколений. Ранее их разминали в ступе, сейчас же используется блендер с добавлением большого количества воды. Ежегодно 22 августа отмечают День бисквита, который посвящен одному из самых популярных и универсальных видов выпечки. Сегодняшний праздник является прекрасным поводом насладиться бисквитами в разных формах и вкусах и порадовать себя походом в кондитерскую. Согласно некоторым историческим данным, этот десерт был впервые создан в середине 16 века итальянским кондитером для испанского лорда и стал с тех пор очень популярным десертом. В странах СНГ и Европы сегодня отмечается День дубовой бочки. Благодаря своему аромату и великолепным антисептическим свойствам деревянные бочки даже в наши дни широко используются для создания и хранения различных напитков с уникальным вкусовым букетом. В этот день проводятся различные мероприятия, посвященные искусству создания дубовых бочек. А на сегодня все. Рубрика подошла к концу. До новых встреч в эфире. Қатарымызға жаңадан қосылған көрермендер болса, тағы да қайырлы таң дейміз. Олай болса, келесі қонағымыз келіп жайғасты. Танысып отырыңыздар. Абылайхан Айдынов, әуесқой термеші және қарындасымен бірге келіп отыр студиямызға. Арна Айдынова, көркем сөз оқу шебері. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Керемет, енді бір үйден осындай тамаша өнер туындыларын шығарып жатқан отбасы екенсіздер. Жалпы ең алғашқы қызығушылықтарыңыз қайдан пайда болды? Абылай, өзіңізден бастасақ. Жалпы баршаңызға саламатсыздар. Жалпы өнерге деген қызығушылығым, менің ата-анамыз, әке-шешеміз жалпы өнерге өте жақын адамдар деп айтсам болады. Домбырада ойнайды, түрлі тойларды жүргізіп. Жалпы ең алғашқы қызығушылығым сол кісілерге қарап басталды. Содан кейін келе теледидардан қарап жаңағы Мейрамбек Беспаев, Саят Медеуов, Тоқтар Серіков, Рамазан Стамғазиев сияқты ағаларымызға еліктеп, жалпы сол кісілердің өнеріне қарап қызығушылық пайда болды. Бәрекелді. Нағыз мүйізі қарағайдай қазақтың эстрада жұлдыздарына қарап бой түзедім дейсіз ғой енді. Осы орайда Арна, өзіңе сұрақ қойсам, қара өлеңге қызығушылығыңыз ағаңыздан бір жағы әсер етті ма, домбыраға қызығушылығы, және айтып отыр ғой, ата анам да өнерден алыс адамдар емес деп, жалпы өзің өлең оқуға деген сүйіспеншілігің, өлең жазады деп естідік енді. Сүйіспеншілігің қайдан пайда болды ең алғаш? Ең алғаш мен барлығымен амандаса кетсем, қайырлы таң қазақ елі. Жалпы бұл өнерге келу барысында ағамның да бір үлесі бар, себебі бала кезден бізде мектепте, мектеп қабырғасында ағамның өлең айтқанын көріп өзімде қызығатынмын. Жалпы кішкентайымнан бері сол мектеп қабырғасындағы сахнада жүрдім деп айтсам да болады. Және де жалпы ата-анамызда өнерде жүрген адамдар болғандықтан ол бәрібір де қанмен келген дарын деп айтсам да болады. Сол арқылы мен ары қарай өнерімді шыңдап, қызығушылығым тұрақтылыққа үйлесіп, осылай өлең шығарып, өлең айтатын жайым бар. Бәрекелді, енді алғаш өлеңіңізді неше жаста жаздыңыз өзіңіз? Ең алғашқы өлеңім 10 жасымда жазылған болатын, бірақ өкінішке орай сол кезде сақтамаппын, себебі бұлай қатты үйлесіп кетеді, қатты қызығамын деп ойламаған едім. Ары қарай қазіргі таңға дейін түрлі тақырыпта да өлең шығарамын. Енді абылай, өзіңізге бір сұрақ қойсақ, енді бүгінде қанша терме, күйді домбыраға салып үлгердіңіз? Жалпы өзі негіз әуесқой деп сұрап жатырмыз ғой, жаңа ата-анаңызға қарап қызығып үйрендіңіз, енді кез келген әнді күйді естігенде бірден сала қоясыз ба домбыраға? Иә, бірден салу оңай, себебі домбырада арнайы аккордтар бар, сол аккорд арқылы сүйемелдеп жаңағы әуенді маған бір шамамен 5-10 минут уақыт кетеді бір әуенді жаңағы домбыраға салу үшін. Негізінде көбінесе жаңағы әннің текстін, сөзін жаттау қиындық тудырады,
Шамамен бір сағат, екі сағаттай уақыт соған кетеді. Жалпы, негізі мен үшін оңай жеңіл. Бәрекелді, тума талант болады. Иә, өте керемет дүние секілді мен үшін. Енді бұл жерде, арнайы өзіңіз жалпы айта кетсеңіз, өзіңіз арнайы мамандық, қай мамандық қалып қойсыз, қай жақта білім алып жатырсыз жалпы осы бағытта. Мен осы Сарсен Аман жалпы атындағы ВКУ-да, яғни өзіміз айтамыз ғой, ВКУ деп қысқартып, сонда ағылшын тілі пәнінің мұғалімімін болашақ, жалпы сол мамандықта оқып жатырмын қазіргі таңда. Ағылшын тілін өзіңіз таңдадыңыз, негізі саналы түрде. Енді неге сұрап отырмын, өйткені көбіндесі жаңағы мысалы поэзия, өнер жағынан бір қазақ тілі әдебиеті бағына мамандығына кетіп қалып жатады. Енді өзіңіз ағылшын, енді бұл бірақ енді ағылшын да қазір өте қажетті, өте бір өзекті тілдердің бірі ғой, сондықтан өте маңызды деп ойлаймыз. Енді болашақта жоспарларыңызбен бір бөлісіп өтсеңіздер. Болашақта осы мамандықты бұйырса бітіріп, еліме пайдасы тиер азаматша болу, жалпы болашақ әр ұстаздың арманы шәкірт тәрбиелеу деп есептеймін өз басым. Бәрекелді, енді абылай өзіңіз айтып жатырсыз ғой, енді кез келген өлеңді бір домбыраға салуға маған бір 5-10 минут жетеді деп. Енді осы аралықта бір қызығып жүрген, әлі бастай алмай жүрген жастарымыз бар шығар, өзіңіздің бір кеңесіңізді айтып өтсеңіз. Кеңесім жалпы негізі ең бірінші адамда құлшыныс, ниет, талпыныс болу керек, домбыраға деген қызығушылық болу керек. Жалпы үйрену үшін домбыраны, жаңа мектеп қабырғасында домбыра үйірмелері бар, домбыра пән сабағы бар. Соларға қатысып-қатысып, жалпы өзіне бір мотивация алатындай бір кісіні жаңағы жұлдыздарымыздан қарап, сол кісілерге еліктеп, сөйтіп нетсе де болады, үйренсе де болады. Бәрекелді. Арнайы енді жаңағы өлең жазу бір арнайы шабытты қажет етіп жатады. Мысалы, кез келген адам өлең жаза бермейді. Соған бір кітаптарды жиі оқисыз ба, не нәрсе сізге көмектеседі, шабыт қайдан келеді дегендей? Иә, Абайдың қара сөздерін, Абай жолы романын өзім оқып тұрам, Мұқтар өзі жазған. Сол кітаптардан жалпы башқан кезде жастайымнан, яғни бала кезіне бер Абайдың өлеңдерін, Мұқағалидің өлеңдерін оқығанды, айтқанды, олардың өмірін зерттеген жақсы көрем, сол кісілерден шабыт алам десем де болады. Бәрекелді. Енді осы орайда өзіңнен бір қонақ кәде болсын, өлең оқимын деп, өлең жазам деп жатсың, өзің авторлық туындыңды оқисың ба, немесе жаңағы қазақтың ақын жазушыларынан? Мен осыдан 1-2 жыл бұрын Абай Құнанбаевқа оның жылдығына арнап өлең шығарған болатын, соны оқып берсем. Бәрекелді. Рахмет. Абай Құнанбаевқа арнау. Жауқасындай жайнатып, жұрағатты, түпсіз терең тұңғиық тұнағапты. Білімнің бесігімен әлдилеген ақын ғой Құнанбаев ұлағатты. Ұрпақты үміт еткен өзін асқан, тынымсыз тіршіліктен төзім тосқан. Масадай масайраған надандықтан қарапайым халықтың көзін ашқан. Жастайынан озат болған барақудан ешкімге ұқсамайды дара тұлғам. Ол ерекше ол ғалым ұлдана гөй, себебі ақын болып жаратылған Құнанбаев дарабоздың даналығы, өйткені алтын құрсақ ана туған қазақтың қағидасы ол еді ғой, орны бөлек тұрған бар ақыннан. Ақындық пен сіңірген адалдықты, анадан ақыл қылған адамдықты, қазақты қараңғылық баспасын деп жаусынап жолатпаған надандықты, ақындық өң бойыңнан ағылатын, қазақ десе қанын қызып қағынатын, артыңнан өлмей тұғын сөз қалдырдың, қазағың жоқтап сені сағынатын. Бәрекелді. Туа бойың түсіркеледі. Қазақтың бас ақыны Абай Құнанбаев, енді 13 тамыз жаңа туған күн екенін көлеміз, оған мінекей тамаша арнау болған секілді, бұл нәрсе өте керемет. Енді Абылайды қонаққа сұрасақ, қазақтың домбырасына келіпсіз екен енді. Ел аузында жүрген ана қадірі деген термин айтып берсем. Ал ананың қадірін айтайын, балаға деген ықыласын санаға салып байқайын. 9 ай 10 күн көтерген, мехнат тартқан дөтеннен, еңбегінде етілген зиярат қылып сыйынсаң, кем емес құбыла мекеннен. Қадірін оның білмесең, қызметінде жүрмесең, арамыз алым болғаның ұрғаны Құдай жетеннен. Ақ сүт беріп емізген, шайнап тамақ жегізген, осы бір жарық дүнияға себепкер қылып келгізген. Құйрық шайнап май берген, құндақтап жерден жай берген, оның қылған қызметін күнменен жұлдыз ай көрген. Анаңда
қай ғазиз мейірван табылар саған қай жерден айналайын ай деген жан жүйінді ереткен бұл дүние опа жалғанда анаңда өлмес болсай шай анасы кетіп қасіретін балада көрмес болсай шай шер жүрек болып артыңда қалада бермес болсай шай қапа болып көңілім налада көрмес болсай шай әр перзентті құдайым жетімде қылмасы болсай шай ананың қадірін ол мен қыз тіріде білген болсай шай Бәрекелді, керемет, тамаша енді. Өздеріңізге осындай жастарды көргенде, өнерлі жастарды көргенде көзіміз қуанып, көңіліміз тоймай жатады. Енді эфир уақыты шектеулі, сондықтан алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге, осы өз өнерлеріңізді халыққа паш етіп, көптеген жастарға үлгі болып жатқандарыңызға, және сіздерде балалар тәрбиелеп отырған ата-аналарыңызға көптен көп алғысымызды айтамыз. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейік, бүгін бізде студияда қонақта болған Абылайхан Айдынов және Арна Айдынова көптен көп рахмет. Ал олай болса, біз бағдарламамызды әрмен қарай айдармен жалғастырып алайық. Әлемнің жарығы сыйладың сен Yes.
Құрметті көрермен, бағдарламамыз сіздермен қарай жалғастырамыз. Сіздермен бірге Алтай арнасында Алтай таңы бағдарламасы. Енді бүгін біздің тақырыбымыз жалпы өнерлі отбасы болды. Енді санаулы уақытымыз қалған екен, қорытындылайтын болсақ. Жалпы енді өнерлі отбасы деп жатырмыз, жаңағы мінекей кереметтей өнерпаз, жас өнерпаздар келді, жас өрендер келді деген секілді. Енді бұның өзі тәрбиенің бір бейнесі секілді, байқап отырсақ, қарасақ жаңағы қандай адам болмасын, қандай оның болмысы болмасын, мінез-құлқы болмасын, оның тұлғаға айналуы отбасындағы тәрбиеден деп есептеймін өз басым. Яғни ата-ана баласына жаңағы маған айтып қой, балапан дүниеден не көрсе шыққанда соны өледі дегеннен шығады. Қандай тәрбие берілді, ата-ана қандай бағыт берді, қандай бағдар берді, нені үйретті, нені көрсетті, сол бала содан кейін жаңағы шарқ ете қалатындығы да, жаңағы жалпы көпшіліктің алдына шығып сөз сөйлеу деп жатырмыз бағана, кішкентай кезде мысалы соның барлығы негізі сол бала кезден қалыптасқан дағдылар ғой, сөйтіп қалыптасып үйреніп жаңа жетіліп жаңағы осындай бір қазақ өнеріне, қазақ мәдениетіне, жалпы қазақтың ұлттық өнерінің дамуына деген секілді осындай өзіндік үлесін қосып жатқан азаматтардың шығуы да осыдан шығар. Сондықтан тәрбие әрқашан да отбасында ең бірінші рөл болып атқару керек. Тәрбие қалай берілді, ол солай қалыптасады деген секілді. Осындай қорытындыға келдім өзім. Бүгінгі бағдарламадан сіз не қандай қорытынды шығардыңыз? Енді жаңағы соңғы кейін қонақтардан бір қазақи тәрбиенің лебі сезіліп тұрды, иә, керемет бір домбыраның, терменің, әуеннің, дауыс ырғағының өзі қоңыр дауыс адамды бір рахаттандырып, бір жаныңды тербеп жібереді, иә, ананың қадірін білсейші деп, иә, қандай бір жаңағы терменің өзі жай ғана бір сөз емес қой қазақтың, ол деген түпкі мән мағынасы бар. Келген азаматтың өзі қандай? Иә, қандай, иә, дұрыс айтасың, иә, тек қана бір домбырада ән салып қана қоймай, бір мағыналы, иә, бір ұрпаққа өнеге болатындай бір терме енді қазір екінің бір орындай бермейді, енді сол саланы бірге алып жүруінің өзі бір көз қуантарлық дүние. Жастардың жалпы қызығуы, жалпы осындай құндылықтарды дәріптеуі өте көз қуантады, көңіл тойдырады. Жалпы енді мен ойлаймын, біздің қазақи бір ибалылық қыздарға тән, иә, инабаттылық ұлдарға тән, бір жігерлік, намысшылдық деген бір қатты бір қасиеттеріміз бар ғой, өте жақсы. Осыны бойына сіңірген бала қай өнерде жүрсе де, қай салада жүрсе де, бір ата-анасы, ел жұрты мақтан тұтатындай ер жігіт, ер азамат, қыз болса да барған жерінде тек қана әке шешесіне, шыққан жеріне мақтау айтқызатын ибалы келін болатын, сөзсіз енді. Иә, одан кейін жаңа тағы айттыңыз ғой, қай жерде қай салада жүрсе де, ең бастысы мен ойлаймын, адам бойындағы болу керек асыл ізгі қасиеттердің бірі адамгершілік шығар. Сол адамгершілік болса, ол ондай адам жаман болмауы тиіс. Сондықтан мен ойлаймын, тәрбие барысында жалпы біз өзіміз жаңағы тәрбиенің бір құралдары деп айтамыз, біреу мысалы ұрып соғуға болмайды дейді, біреу айтады ұрып соғып тәрбиелеп баланы жаңағы солай тәрбиелеген. Енді ұрып соғу деген кезде жаңағы жонарқасын сыпыру деп айтады, қазақша ондай емес. Бұл жерде жай ғана бір ұрсып қою, не мәселесі деген секілді дауыс көтерім. Кейбіреулер олай тәрбиелемейді, кейде ойбай балада травма болады деп жатады. Жаңағы әртүрлі амал тәсілдер бар ғой тәрбие құралдарының. Соның ішінде осы адами ізгі қасиеттерді баланың бойына сіңіруді ұмытпау керек секілді. Мейірімділік, жақынға деген жаңағы көмек қолын созу, сондай дүниелердің барлығы аса қажет тәрбие барысында. Ал енді қымбатты көрермен, назарларыңызға кезекті бір айдарымызды ұсынамыз. Тағдырыма тура келген серігім, мен бейбаққа сыйлады екен сенігім. Шарбасымда шаңырағым сен тұрсың, басқалардың барлығынан шер едім. Ауырлықтың көтердің ау көбін сен, сенен келіп қуат алдым жеңілсем. Сен жер болдың, нөсер болып төгілсем, шұғыласың қара бұлт боп көрінсем. Мен түн болсам, сен таң болдың жаңатқан, мені қола сені шойын жаратқан. Мен ашуда сен ақылсың нәраққан, сен адамсың мен әждаха саратқан. Білемін ғой, білмейді деп жүрсің бе, түсінемін кеудеңдегі дүрсілге. Оңашада жұрт көзінен жасырып күрсінбеші, жалынамын күрсінбе. Әлекеуміз аттанамыз сан жылға, күрсінбеші қуаныш көп алдыңда. Күрсінбеші жүрегіңді тыңдашы, талай-талай кереметтер бар мұнда.
Құрметті көрермен, бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Сіздермен бірге Алтайдың Алтай таңы бағдарламасы. Бүгін біздің тақырып өнерлік отбасы деп жатырмыз. Жалпы енді отбасылық қарым-қатынас, отбасылық құндылықтар төңірегінде әңгіме өрбітіп жатырмыз. Жалпы енді өнерлік отбасы ол тек қана өнерден тұрмайды, отбасындағы адамдардың бір-біріне деген пейілі, адамдардың жаңағы айттық бойында адамгершілігінің қалыптасуының барлығы бұл отбасында жүретін процестер. Сондықтан отбасындағы негізгі нәрсе бұл тәрбиенің жаңағы бастауы дедік қой. Ал бірақ та кез келген нәрсе жаңа біз енді айтамыз де, мысалы отбасы білім алу керек, бала оқу керек, үйрену керек, таму керек, жетілу керек дейміз. Бірақ та бір тамаша Бауыржан Момышұлының сөзі бар, тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қашауы дейміз. Қаншалықты білім, ғылым, мәдениет үйренсеңіз де бойыңызда тәрбие болмаса оның зая кеткендігі, былайша айтқанда еш кеткен еңбек деп айтуға болатын шығар. Иә, дұрыс айтасың. Енді бүгінгі тақырып біз өте өзекті бір құнды тақырыптардың бірі болды деп ойлаймын. Өйткені тек қана өнерлі отбасы емес, бала тәрбиесіне де тоқталдық, адамгершілік қасиеттерге де. Жалпы енді отбасын, жаңа отбасын құрып жатқан жастарымыз болса, оларға да бір үлгі болды деп ойлаймын. Бүгінгі осындай театрда келген қонақтарымыз болды, екеуі де бір өнер саласында бір бастарын тоғыстырып жүрген жандар, ағалық қарындас жаңағы келген, жалпы иә, блогер саласында да әлеуметтік желіде де отбасымен бірге жүрген отбасыларды көрсетіп жатырмыз. Бір нәрсені түсінгендей болдық. Бұл жерде барлық кейіпкерлеріміздің бір несі, бәр нәрсені бір бірімен ұштастыруға болады, үйренуге, түсіруге болады. Ыңғайын тапса, қалауын тапса, қаржынат дейді тамаша сөз бар қазақта. Жаңағы айтқанда, иә, өнері бар, мәдениет бар, барлығы бар, бірақ та отбасылы өмірден ажырап қалмаған ешқайсысы. Қарасаң, бала тәрбиесінде болсын, бала тәрбиелеп отырып өзінің кәсібін бастап кеткен жандарды байқап отырмыз. Одан кейін отбасылы осындай бір керемет дүниелер бар. Сондықтан мен ойлаймын, бұл жерде шекара шектеу болмау керек. Жаңағы әр адам өзінің несіне ең бастысы көңілі қаласа, жаңағы ыңғайын тапса, мен ойлаймын, ешқандай қиындық мәселе туындамау керек секілді. Ең басты нәрсе осында деп есептеймін. Иә, өз жақсы кісіге мың кісілік орын бар дейді ғой енді. Мінезіңіз жақсы болса, кез келген жерде ортада сыйымды боласыз, сөзіңіз өтеді дегендей. Сондықтан қандай өнеріңіз болса да, қанша жаңағы атақты болсаңыз да, жалпы адамгершіліктен аттамайық деймін деді. Енді олай болса, бүгінгі бағдарламамыздың бізге берілген 2 сағат уақыты өтіп кетті. Енді бағдарламамызды қорытындылап, бүгінгі бейсенбі сіздерге берекелі болсын дейміз. Келесі эфирде аман есен қауышуға тілектеспін. Иә, құрметті көрермен, бүгінгі күн тек қана жақсылыққа, жағымды жаңалықтарға толы болсын. Менің әріптесім атап өткендей, бейсенбі тек қана берекелі, мерекелі күндер болсын дегіміз келеді. Тек қана жақсылық болсын. Ертеңгі күнге ерекше бір көңіл күймен дайындалыңдар. Жұмыс аптасы аяқталуға жақын деп жатырмыз. Енді күнделікті дүйсенбіден жұмаға дейін сағат 8-ден 10-ге дейін Алтай арнасының тікелей эфирінде Алтай таңын тамашалаңыздар, хабарласыңыздар, жазыңыздар, ой пікірлеріңізді бөлісіп отырыңыздар. Міндетті түрде тақырып ұсынуыңыз бар. Жалпы өздеріңіздің көкейде жүрген, орындалмай жүрген, айтылмай жүрген тақырыптарыңыз болса, марқабат жазыңыздар. Ал біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар дейміз.